біз өмірдің өзін көрсетіп жатырық дейді ал өмірді сол күйінде шындық күйінде көрсетуім керек айсын қандырып тұрып беттеріне айтып қанша сіздердег айлығы бір жүз жетпіс мың ба сондай ақ теңге ғой сонда димаштың кіндігін осы астанада балтамен кесті демек театр сахнасында анайы сүйісуге болмайды бізде де бар ғой сүйісетін сахналар бар анайы сүйісетін дүниелер бар ал сіз режиссер ретінде қандай месседж жеткізгіңіз келді былайша айтқан кезде ұлтты бір тоқырауға апаратын дүниелер қазіргі қазақ өнеріндегі эксперименттерге қандай баға бересіз өнерде бұлай жасауға болмайды деген ұғым жоқ ассалаумағалейкум ардақты ағайын құрметті көрермен нартай аралбайұлы каналында сұхбат бүгінгі біздің спикеріміз дарынды театр режиссері астана жас көрермен музыкалық театрының директоры қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері асхат маемиров мырза қош келдіңіз қош көрдік жағдайыңыз қалай жақсы Жағдай. енді негізі жаңағы қызмет орныңызды айттым сосын енді бір ғана атағыңызды айттым ары кете берсем, өте көп сізде атақ пен жеңген жеңістер бұл маңызды ма сіз үшін жоқ атақпен дейді ғой асхат мырза меніңше енді атаққа байланысты жалпы осы марапатқа байланысты менің өзім өмірлік ұстанымдарым бар соның біреуінде ә, мына альберт камюдың ә, айтатын бір ақиқат деп мен есептеймін де ойы ә, марапаттау идеясы қоғамдық сананың ойлап тапқан ә, бір әрекеті деген ә, сияқты осындай бір ұғым бар сондықтан мен ойлаймын енді әркім әртүрлі болады ә, ыыы біреуге атақ не үшін керек бәлкім бір әлеуметтік статустарын биіктету үшін керек болатын былар егер мынау өзің туған өлке болмаса жаңағы жұмыс жасап жатқан сала бағалап жатса әрине әріптестерің бағалауы ең басты нәрсе ал былайлай енді әртүрлі жағдайды көрдік мен ойлаймын бұл Атақпен пен ауыру бұл да бір дерт сияқты себебі кейбір адамдардың ортасында жүрген кезде кездесіп қалып жатады сол атақ алмасам өлемін деген сияқты адамдарды да көргенбіз иә сондықтан бұдан құдай сақтасын бірақ мен ойлаймын мынау ғылыми тұрғыда ыыы өнертану бойынша пд докторы енді профессор ретінде олардың барлығы ғылыми адамға берілетін дәрежелер ал жаңа айтқан өзіңіз айтқандай қазақстанның еңбек сіңірген қайраткерінен кейін мен ешқандай көп марапат ала қоймаппын иә оның сыртында жаңа айтқандай халықаралық фестивальдар болсын симпозиумдар болсын форумдар болсын солардың ортасында көп жүремін бірақ мен көбіне былай хабарласқанды жөн санаймын енді жиналыстар болған кезде мынау басқосулар семинарлар болған кезде қаласаң да қаламасаң да сол сенің қатысып отқаннан кейін жаңа ғылыми дәрежеңді айтады жұмыс жасайтын айтады бірақ менің өзіме режиссер асхат майимиров десе сол ұнайды жасыратын жаңа енді айтып қалдыңыз ғой атақ алмасам өлемн дейтіндер де бар деп жалпы сіз енді мен қазір айтамын оны талай әлемдік ә, театр байқауларында бас жүлде иеленген әлемдік іргелі оқу орындарында оқыған азаматсыз солармен салыстырып айта аласыз ба өнердегі демей жалпы қоғамдағы атақ құмарлық дерті сіз айтқан бұл біздің қоғамға ғана тән ба әлде оларда да солай ма жоқ меніңше атақ құмарлық індеті бұл осы мына жетпіс жыл өмір сүрген кеңестік одақтың идеологиясының жемісі деп есептеймін себебі ө, тіпті өнер адамдарын былай қойған кезде шопандардың ортасында механизаторлардың ортасында қарапайым еңбеккерлердің ортасында осылай атақты үйлестіру қазақ атам айтады сөлкебай дейді медальді ордендерді сондықтан осындай бір індет бұл дерт болып қалыптасса енді менің ұғымда жаңа қоғамдағы жаңа жастар қазір олардың көзқарастары өзгеріп жатыр ғой сондықтан олардың көзқарастары басқаша меніңше енді әрине атақты адамдар міндетті түрде болу керек танымал адамдар дейміз бе меніңше сол танымал адамдар дұрыс болатын бар олар меніңше сол қоғамдағы болып жатқан мәселелерге бір үн қатып арқылы болмаса сол ұлттың жоғын жоқтайтындай сондай ө, тұлғалар болу керек деп есептеймін әйтпесе өмірден өткен ахмет байтұрсыновтар әлихан бөкейхандар жақанша досмұхамеовтар олар ойлаған жоқ халил досмұхамедовтар өздерінен кейін осындай атында үлкен бір ә, дүние қалатындығын олардың бар ойы ұлтқа қызмет ету болды нәтижесінде олардың артында көшелер бар аудандар бар университет атаулары бар мектеп атаулары бар тіпті жас ұрпақ олардың ескерткішіне сүйсініп қарайтын болды меніңше өзіңнен кейінгі ұрпақтың ә, сол саған деген қарым қатынасы саған деген құрметі меніңше маңызды нәрсе деп мен ойлаймын осы тұрғыда есімін ұмытып отырмын сұраймын қызылордалық қой деймін қателеспесем өлең жолдары бар да сол ақынның қызылордалық ақын мен қателесуім де мүмкін енді көрерменнен кешірім сұраймын ол үшін сол кезде бір өлең аяқталғанда быай аяқталады екен бұл күндегі сыйлықтардың барлығы сыйлық алмай кеткендердің атында дейді да тура анықтама ғой деймін жаңаы өте керемет иә енді қараңыз сіз ы ә, сіз туралы дерек іздегенде сұхбатқа францияның сарбон университетінде білім алдыңыз ресейдің атақты гитс университетінде білім алдыңыз сондықтан сіздің дәл осы сауалға сарапшы ретінде маман ретінде ә, жауап беруге құқығыңыз бар деп санаймын қазіргі қазақ өнеріндегі эксперименттерге қандай баға бересіз қалай бағалайсыз оларды прогресс жасаймыз деп түрлі эксперименттерді көріп жатамыз жаңағы өнерө өнер деп да енді айтуға ауыз бармайтын кей нәрселерді де көріп қаламыз театрда да талай дүниені көріп жатамыз жалпы қазақ өнерінде осы прогресстерге эксперименттерге қандай баға бересіз жалпы Ө... енді Ө... өнердің қай қай саласына да жаңашылдық көркемдік ізденістер бұл ең басты факторлардың бірі өнерді алға жылжыту үшін себебі өнерде бұлай жасауға болмайды деген ұғым жоқ бұны мен сол гетисте оқып жүрген кезде ыыы Ө... фоминконың аузынан естігенмін өнерде болмайды деуге болмайды яғни өнерде бірақ әрбір нәрсенің көркемдік көкжиек бар сосын талған бар таным бар сол суреткердің қолтаңбасы сол арқылы білініп жатады мысалға менің ұғымда, егер енді менің мамандығым режиссер ғой мен сол кинода емес әнде емес бірден осы театрға ауысайыншы театр режиссурасында 90 жылдардың басынан бастап 2000 жылдардың ортасына дейін болат атабаев қайрат сүгірбеков жанат хаджиевтер жасаған эксперимент қазір енді көзі тірі сол біздің көрнекті режиссеріміз нұрғанат жақыпбае осы кісілер бастаған эксперименттердің барлығында көркемдік биіктік болды онда тереңдік болды шығармашылық тереңдік болды суреткерге тән сондықтан меніңше сол олар бір өзгеше эстетика қалыптастырды театр режиссурасында өзгеше бір стиль қалыптастырды бұл тұрғыда керек мысалға болат атабаевтың қойған көзі оның қойған бертоль брехттің тоғы тойы болмаса антон чехов бойынша қойған шағала спектаклі мен өзім көріп залға қарайтынмын сонда отыз шақты адам көретінбіз тоқсаныншы жылдардың ортасында метерлингтің соқырлар деген шығармасы қойылатын бұл метерлинг символикалық драманың негізін салушы ал енді оны ойнау үшін де актерға мықты әлеует керек болды сонда сахнаға қараймыз сахнада ойнап жүргендер ы қадиша бөкеева шолпан жандарбекова мекен римова бастаған аға буын ең жас актер сол кезде иттің рөлін ойнайтын асылбек боранбай жаңа ғана академияны бітіріп келген институтты сосын жас қызды ойнап жүрген данагүл темірсұлтанова сонда залға қараймыз бір жиырма отыз адамдар отырады бірақ қараған кезде сол болат атабаевтың экспериментін жасап жатқан көркемдік ізденістерін түсінетін академик асқар жұмаділдаев отыратын Әле әлия бөпежанова отырады мұрат әуезов отырады сондай сондай ұлы тұлғалар қараған кезде ол спектакльдің де деңгейі биіктейді сосын өресі биік көрермен кез келген дүниені одан әрі өнердің бір биіктігін паш етіп отырады себебі көрермен ұқпайтын болса көрермен түсінбейтін болса ондай эксперимент немене керек ал енді қазіргі эксперименттер бар одан кейін қайрат сүгірбеков қырық жасында мен ойлаймын ол өзінің бір ішкі жан дүниесіндегі сол өзінің бір ә, суреткерлік әлеміне өртеніп кетті деп есептеймін себебі өзінің жүрегіне қабылдады көп қойылымдарын сол кездегі орта бәлкім сыншылар қабылдаған жоқ жартысын қабылдар, жартысын қабылдамады сондықтан бұл суреткерлер заманынан бұрын туған суреткерлер қазір егер ол қойылымдар қойылатын болса меніңше ол қойылымдарға көрермен ағылып басқаша түсініп олардың көптеген шығармашылық ізденістерін біз түсіне алмай қалдық және түсінбеген иә да айтылады сондықтан мысалға мен бір сағынсам көбіне осы қазір болат атабаевты сағынамын марқұм былтыр өмірден өтіп кетті қайрат сүгірбековты сағынамын оның атында фестивальдің өткізілуіне де форум өткізілуіне де мұрындық болдым сондықтан жанат хажиевтің жасаған дүниелері олар бар ғой мына ұлттық драматургияны сөйлетудің небір формаларын жасады өздеріне тән жаңа жаманға тән трактовка жасаудың нағыз кәдімгі кәсібиліктің шыңы мен үшін сондықтан мысалға қаракөзді сөйлету болсын қозы көрпеш баян сұлуды қыз жібекті болсын осы хажиевтер атабаевтар сүгірбековтер көрсетіп берді ұлттың өзегінен рухани тамырынан айырмай бірақ оған бүгінгілік сипат бере отырып заманауи рух бітіре отырып сөйтіп жеткізді әйтпесе расында да мен өзімде де қарсымын мына шаң басқан музейлік қойылымдарды қоюға мен де қарсымын ә, меніңше иә көрерменге енді жасыратын жоқ бүгінгілік дүние керек рухани азық керек жалпы өнердің өзі осы екі тенденция бойынша дамып жатады ғой біреуі міндетті түрде дәстүрді сақтау яғни дәстүрге тән нормативтерді қызғыштай қорғап отырып сақтау ол енді мынау жырауларға тән айтыс өнері біздің күй дәстүрлі ән мектептерімізге тән және театрдың ішінде де біздің дала театрын көрсететіндей дүниелер бар екіншісі осы міндетті түрде эксперимент жаңашылдықты инновацияны ту еткен ізденіс бағытты бірақ менің ұғымда бұл бүйректен сирақ шығару болмас екен себебі ұлтқа әуезовке аймауытовқа мүсіреповке кейбір кезде сол европаның ресейден келген жаңағы киімдер үйлеспеуі мүмкін сыртқы үлгісін жасауы мүмкін бірақ ол кезде мазмұн жоғалып кетуі мүмкін сондықтан меніңше мені сыртқы формадан гөрі қазір көбіне көп мазмұн қатты ойландырады енді жасыратын жоқ осы екі үш жыл төңірегінде мен қойылымдарды көріп жүрмін әттеңен ай дейтін жерлерім болады Қараға, өзі көрген кезде сондай бір дүние болды енді ондағы ой мынандай дүние болды осындай дүниені кезінде ресей театрлары бастан өткерген 90-95 жылдары мына нина чусова деген богомолов деген режиссерлар жас режиссерлар ғой жаңа бастаған кезде ыыы мынау гогольдің ревизорын астынан үстіне келтіріп енді небір эксперименттер жасады сахнада тырдай жалаңаш шешіну болсын небір кәдімгі адамның мынау қабылдауына тән емес бір әдепсіз әрекеттерді солайымен көрсететін мезанцемалар ғоп сосын бізде ойлады бар, да? эксперимент осы ғой деп ойлады олар бес жылдан кейін болды бізде де бар ғой сүйісетін сахналар бар анай сүйісетін дүниелер бар mm -hmm. бірақ егер ол режиссерлік тұрғыда ақталып жатса театр өзің сахналық қойылымы арқылы ақтап жатса онда нұр үстіне нұр ал егер ақталмай жатса бәле сонда болады себебі театрдың да киноның да музыканың да адамның жүрегі емес санасына әсер ететін үлкен миссиясы бар адамның санасына әсер етеді демек театр сахнасында анайы сүйісуге -юз болмайды нүкте эстетика болу керек мәдениет болу керек себебі бұл сахна бұл кино сүйісудіңде мәдениеті болу керек әрине оның да сахналық формасы болу керек оны міндетті түрде табуымыз керек hmm. Ө, не үшін режиссерға бас берілген не үшін актерларда фантазия ә, міндетті түрде керек себебі жаңағы адамның көркемдік қиялы ә, ғажайып дүниелерден ә, сахна шартты дүние ғой шартты дүниеге меніңше осындай шарттылықтарға тән бір бейнелі дүниелерді молынан жасауға болады жақсы hmm. сіз енді мықты мықты актерлар бар қол астыңызда жұмыс істейтін олар туралы да қазір айтамыз жаңа айттыңыз ғой киноға басқаға бармай мен бірден театрға келейінші деп кинода аталғандай анайы көрініс өте көп қой олардан да көркемдікті талап етейік пе олар айтады бізге касса керек міндетті түрде солай қазірсіз айтқандай Жаңа терең қазақ түсіреді қазақфильм миллион миллионмен миллиардтарға халық бармайды не істейміз меніңше мына тарихи дүниелерді қазір ыыі ә, киноэкранға айналдыру процесі жақсы жүріп жатыр бұл керек іы ә, себебі мына түркияны көріп отырмыз жанымызда жапондар оңтүстік кореяда міндетті түрде эпост тарихи дүниелерді сөйлету бізді. бар бірақ біздің кинорежиссерларда дәл сол ә, тарихи шындықты сол күйінде экранға шығару расында да бәлкім бір тетігін табу керек болар әлде іздеу керек болар мысалға мына осы былтыр ғана түсірілді мен өзім көре қойған жоқпын енді енді көремін ә, аштық жылдарын арқа өткен жұт деген бе екен біздің мына ә, кімнің айсұлтан сейітовтың фильмі шықты деп жатыр бәлкім ол өзгеше көретін болар меніңше қазіргі мынау біздің қазақ киносында да жаңа толқын жас толқын пайда болды олардың ә, жүген фильмдері жақсы орын алып жүр бірақ бір нәрсеге мен келіспеймін мына өмірдегідей боғауыз сөйлеу боқтық сөздерді араластыру бір эротикалық дүниелерді бұлардың барлығы жасыратын жоқ мына қазір өсіп жатқан біздің өскелең ұрпақтың санасына мықтап әсер етеді себебі кинода жасаған нәрсені қазір өмірге айналдыру көбейіп бара жатыр тіпті алысқа кетпей ақ қояйық жыл жиырма жыл бұрынғы дүниелер қазір біздің қоғамда өмірде кәдімгідей ортамызда болып жатыр оған кәдімгі Де көзімізді ашып қарамаймыз дейтін тейт адам жоқ дәл осындай кезде әлгіндей қазақтың санасына кіріп шықпайын дүниелерді көрсеткен режиссерлар боқтық сөздер жазған сценаристер сізге және маған айтады айтып жүр олар біз өмірдің өзін көрсетіп жатырмыз дейді ал оған қандай уәж өмірдің, өмірдің шындығын көрсету мен де айтады ғой мен менде тура осылай болғанмын ыыы жиырма жыл бұрын өмірде менде ма? де болған менің басымда а, да болған мен меніңше бұл көбіне мына жастарға максималист боламыз ғой отызға дейінгі жастарға тән деп есептеймін де, мен отыздан асқан кезімде осындай болды өмірді сол күйінде шындық күйінде көрсетуім керек айзсын қандырып тұрып беттеріне айтып шындықты жарқылдатып көрсетіп олардың барлығы төмен қарап қалу көрермендер беттерін сойып тұрып айтуым керек деген нәрселер болды бірақ иә шындық айтылған жақсы Ә, бірақ қандай деңгейде айтылып жатыр ондағы жаңағы суреткерлік деңгейі қандай көркемдік ауқым қандай осы нәрселер мен қатты ойландырады ә, көркемдік неғұрлым тереңдік болса ол дүние ұзақ жасайды ә, ол дүние тіпті кейін ә, әдістемелік құрал ретінде де кейінгі оқып жатқан буынға пайдаға сатты. оның ішінде енді көптеген режиссерларды айтуға да болады педагогтарды айтуға да болады біз содан үйреніп отыруымыз керек бірақ кез келген дүние ә, үйрету мысалға кезінде байқоңыр 2030» деген бір спектакль болды оны неміс театрына келіп германиядан келіп қойды олар жаңа өмірден жинақталып алынған дүние сол байқоңыр 2030» да, мынандай нәрсе көтеріледі байқоңыр 2030» жылы қытайландыру жаңағы мәдениетіне ұшыраған олардың айтатын қамажайы да қоғалайы да барлығы бір түсініксіз тілдерде не азия емес не еуропа емес сондай бір бірімен тіл қатысатындай дүниелер болды ойнап жүрген ыыыы рөлдегі адамдар қазақтар сол кезде мен өнердің екінші жағын ұқтым кейбір кезде осылай істеме деген кезде істей береді он жерден қайталасаң да ненің жаман екенін ненің жақсы екенін бір моральдық қағидаттарды айта беретін болсаң керісінше істейді де ал намысын оятатын нәрсе болса оны істемейді сол байқоңыр екі мың отыз бір екі рет пе үш рет пе көрінді одан кейін алдырып тастады неге себебі бірден басқа этнотеатрдағы режиссерлар көріп бұлай деп неге жасаймыз қазақтар бұндай емес қой ал режиссердің мен көкейкесті мақсатын ұқтым егер сен ұлттық мәдениетіңе кез келген елдің мәдениеттің мәдениетін беретін болсаң рухани экспансияға ұшырайсың да ең соңы осындай тоқыраумен аяқталады деген дүниені ескерткісі келді театр осындай бір мәндерді айтуға тиісті тек Деме? бір жақта ол режиссер Бәр, бәріңізді алдағы уақытта не болатынын көрсетіп апарып келді ғо Фантастам, фантастамагория дейді фантамастагория болмаса притч дейді әфсана дейді ол ескерту егер етек жеңді жинамасаң егер жан сарайыңа үңілмесең еле болмаса рухыңды ыыы мына рухани ағзаңды сақтамасаң сені тоқырау күтіп тұр сібірдегі кіші халық кішкентай халықтар сияқты сен де тіліңнен діліңнен мәдениетіңнен айырыласың деген ұғымды көрсеткісі келді меніңше ол режиссер дұрыс жасады кейбір кезде мен ойлаймын осы ұлттың намысын қозғау үшін осындай бір ащы дүниелер жасау керек бірақ оның өзінің бір формасы бар көркемдік формалары бар байқоңыр 2030-дың призмасымен қарайтын қазірде қазақстан республикасындағы халыққа аталғандай экспансияның қауіпі төніп тұр ма рухани негізі қаладағы мына біз қазір бәрін ашып тастадық ә, ә, бүкіл ә, енді шекаралар ашылды ғой әсіресе маған мына рухани мәдени шекаралардың ашылуы әрине жақсы себебі жақсысын аласың да жаманнан жиреніп отырасың бірақ мына байқоңырдағы балалардың таза өздерінің ұлттық мектептерінде білім алуға көптеген кедергілер бар екендігі және сол жердегі оқушылар көбіне сол ресей бағдарламасымен білім алып ары ресейде оқуға алдына мақсат қою бұның барлығы кейбір кезде адамды көп ойландыруға келеді бұның жақсы жағы бар жаман жағы бар жаман жағы жаңағы балалар орысшыл болып кетеме деген секілді ойларға жетелейді себебі оларды тәрбиелеп отырған оларға көрнекі құралдар болатын болмаса мынау материалдар ретінде ұсынатын дүниелердің көбі ресей идеологиясының ресей ә, призмасымен қарайтын дүниелерді оларға ұсынады сондықтан олар өскелең ұрпақ қой не берсең соны жейді ал не ексең соны орасың дейді сондықтан оратын дүниеміз өзіміздің ұлтымызға қарсы дүниелерді жасап жүрмесе екен маған бір ой келіп отыр осы нәрсені қозғаған кезде 92 екінші жылдың басында рахманқұл бердібай ә, анкараға барып үлкен мына трикологтардың ғылыми практикалық конференциясына қатысып сол кезде ы ә, мынандай дүниені айтады мәңгүрт деген ұғым бар Құртүрі. оны кезінде әбіш кекілбай өзінің күйші деген әңгімесінде жазды керемет ә, прозалық туындысында одан кейін араға бес алты жыл салып ә, уақыт салып шыңғыс айтматов өзінің ғасырдан да ұзақ күн деген дүниесінде yeah, Оранды yeah. бекет романында алды онда бәріміз білеміз да мәңгүртті ұстап алып ә, жаңағы ә, ә, басына менің ә, түйенің терісінен кигіз ә, кепеш кигізіп қойып ол нәтижесінде өзінің ұлтын ділін тіпті тегін бүкіл рухани кодын ұмытады ал рахманқұл ағамыз ұсынған бір дүние көз ғаман деген дүние болды бұл көз ғаман деген сөз сосын бүкіл түркі тілдес халықтардың сөздік қорына енді көз ғаманда мынандай нәрсе ол телевизиядан ақпарат кеңістігінде болмаса елдің алдына шығып сөйлеген кезде қазағым елім қайқайып белің деп сөз айтуы мүмкін болмаса ұлтымды да, сүйемін деп бірақ шыға бере ыыы ә, театр тілімен айтқан кезде кулисаның сыртында ұлтқа қастандық жасайтын ұлтқа зұлымдық жасайтын небір дүниелер жасайды сондықтан екі жүзділік ұлтқа сатқындық енді тоғышарлық оның бойында бәрі бар сонда түріктер шу ете түсіпті бұл қазіргі біздің түрік билігінде отырған тоқсаныншы жылдардың басындағы көптеген көзғамандар бар ғой бұл біз туралы айтып жатыр ғой деп айғай шу шығарып қазақ зиялысы рахманқұл ағамызды төбесіне көтерген екен меніңше біздің қазіргі қазақ қоғамында осы ол бір санаулы уақытта пайда болған жоқ осы 30 жылдың ішінде көзқабандарда пайда болды оны біз ә, кейінгі мына болып жатқан дүниелерден біліп отырмыз ұлтқа деген отанға деген сатқындық осындай дүниелердің барлығы шіркін мектеп қабырғасында меніңше ұлттану секілді тектану секілді сабақтар дәрістер міндетті түрде жүру керек сияқты оны айтып отқан себебім баяғыдай ақсақалдар кеңесі әжелер кеңесі жоқ қой қазір бәрін өзім білем себебі YouTube ашық әлеуметтік желінің ортасында отырмыз тиктоктың мұхитының ортасында жүзіп жүрміз батып кетеміз бе әлде жүзіп аман есен жағалауға шығамыз ба келесі жағалауға осындай дүниелер мені өзекті мәселелер көп қинайды құдай көзғамандардан сақтасын ә, меніңше көзқамандардан ә, болмауын қалаймын себебі ұлтты сатады бұлар тәуелсіздікті мемлекетті сатудан тайынбайтын адамдар ақша үшін байлық үшін материалдық культ миында отыр материалдық культ әбден миын жеп алған кезде оның көз алдында ұлттың тағдыры да қазақтың әлеуметтік мәселесіне де ол түкіріп қарағаны бар ол былайша айтқан кезде тырнақшаның ішіндегі әм, бір қуыршаққа айналады болды дайын сатқан түсінікті енді жаңа айтып қалдық қой сізді астана қаласы музыкалық жас көрермен театрының директоры дедік қой осы театрға білесіз өзім де сізге сұранып барған едім ыыы сізге хабарласып есіңізде ғой билет алайын деп едім дегенде айттыңыз нартай тегін қой дедіңіз бір жыл бұрынғ мен сол кезде телефоннан шыр ете қалып едім ғой мына өнер қалай тегін болады деп енді оның қазір жағдайы реттеліп шешілді қазір билет сатылады иә иә осы театрды көру көптің арманы екенін желіден оқып жатамыз ақын ақиқаттың алда аспаны жүрген азамат бауыржан халиұлла былай деп жазыпты театрға қатысты сізге сіздің театрыңызға ұлы ғабеңнің ғабит мүсіреповтің чудо деген әңгімесін осындайда қолдануға болатын шығар қандай керемет ұжым әттең әлеуметтік желіден үзіп жұлып үзіндісін ғана көріп жүрмін жолым түссе астана қаласы музыкалық жас көрермен театрының қойылымын тамашалағым келіп жүр дүние күйіп кетсе де жаңа жыл басшысы асекеме асхат маемировке сәттілік тілеймін деп жазған екен ә біз қашан барсақ та толған жастар аншлаг оны көзімізбен көріп жүрміз және сіздің актерлар мен актрисаларыңызға сыйлыға келген, қонжық тәтті келген жастар өте көп қойылымнан кейін күтіп бұл не құбылыс меніңше бұның түп тамырында сыймай қалу деген не құбылыс бұл шынайылық жатқан сияқты себебі мынандай мәселе ә, көрермен ә, мына панограммамен ән айтудан ә, шаршады фонограммамен ән айтатын әсіресе меніңше мына театрға деген елдің іңкәрлігін махаббатын оятқан осы пандемия уақыты деп мен есептеймін себебі осы кезеңде біз құндылықтарды сараптайтындай болдық миллиондаған адамдар үйінде отырды сол кезде меніңше ненің саф таза өнер екен ненің жасанды нәрсе екен дүние екенін көрді сондықтан мына қуанышбаев театрында үлкен ғимарат болған кезде әкімдікте әрине ой болды бұның ә, енді қуанышбаев театры республикалық бюджеттен ә, мәдениет министрлігіне қарап сол жақтан қаржыландыратын болып жатыр ал бұл театрдың алдағы үш жылға төрт жылға жоспарланып қойған бюджеті бекітілген ендеше бұл театрға 30 жыл бойы еңбек етті із жасалды көрермендер тарапынан жоғалтып алсақ қалай болады деген кезде мен сол бір аналог жоқ театр болса деген кезде музыкалық театр болсыншы жас көрерменге арналған себебі бұндай театр тек мәскеуде ғана бар ал енді музыкалық драмалық театрлар бар ғой сондықтан сол өскелең ұрпаққа басты дүние сол біздің мына отандық болсын ұлттық болсын әлемдік болсын осында бір музыкалық классикалық дүниелерді шығару басты мақсат болды айтпақшы, айтпақшы бұл театр дүниеге келген кезде мені сынап жазған театрда емес мені сынап жазған бір екі адам болды енді ол адамдар қажет жоқ кейін мен ойладым бұларға тапсыр түскен екендігін мен бірден білдім бәлкім сол жаңа қазақтың ішкі бір күншілдік синдромы бар ғой сол дүние әсер еткен болар сол кездегі айтылатын нәрсе пандемия болып жатқан кезде не үшін керек деген сияқты нәрсе ал енді мемлекеттен артық тиынсз шықпайды екен ол тиын жаңадан жаға, құрылып жатқан республикалық кәсіпорын қуанышбаевқа ғана бөлінеді соны айтып мәдениет басқармасы түсіндірді кейін менде бір ғана дүние болды бұл театр керек екендігін өзекті екендігін мен тек қана қойылымдармен өзіміздің шығармашылық әлеуетімізбен дәлелдеуіміз керек деп сол кезде менің жанымнан самал ислямова табылды самалмен біздер сонау 2008 мың сегізінші жылы мәскеуде гитисте бірге оқыдық атақты кан фестивальнің иегері одан кейін әрине мынау асылхан төлепов бастаған аян өтеп құпиясын білейік те құпиясы бар мен де жаңағы өзіңіз айтқандай дүниені төңкеремін ана айтатыны бар ғой дүниенің ұстап тұрған тіреуін берші төңкеріп жіберейін деп жүрген жастар бар шығар ә. құияыайт мысалға гауһар мен дәл осылай ә феномендігі неде деген сұрақ қойылады мен дәл осылай болады деп ойлаған жоқпын мен ойлаймын сол қазақтың жүрегіндегі қазақтың жан сарайындағы дүниелерді мен міндетті түрде қозғауым керек иә міндетті түрде қозғауым керек сол әндер кешегі сол сапар мына баукең айтып отыр ғой бауыржан сол осы пікірлер маған қатты әсер етті атыраудан маңғыстаудан оралдан жазды енді ақтөбеде ол кезде театрлар бос болмағандықтан біз бара алмай қалдық сол бір ай аралап келдіңіз бір ай аралап келдік елдің ықыласы өте керемет болды тіпті -ді, полиция шақырған адамдар болды неге біз кіре алмаймыз міне ақшасын төлейікші кірейікші деген адамдар болды енді бұндай кезең мына маңғыстауға барған кезде менің әріптесім досым гүлсина да нұрнияз мұқанұлы да айтты мынандай дүние елу жылдан бері көрген жоқпыз деп нұрнияз ағамыз айтып жатыр соған қарағанда мен ойлаймын біз ең басты нәрсе халықтың театрға деген махаббатын оянттық және өз көрермендерімізді таптық деп мен есептеймін тик токта отырған жастар ғой сол тик токқа ана құдаша әнімен ләйлім шырақ деген ән шықты ол бүкіл әлеуметтік желілерді аралады ондағы басты мақсат мен ана хармейстерге айтқанмын мынаны ұлттық бояуын жоғалтпай осы әндерді қайтадан оралтайықшы бірақ олардың үстіне заманауи шекпен кигізейік заманауи яғни мына қазіргі жас көрерменнің қабылдауына ыңғайлы болсын олар небір хип хоп әндерді тыңдайды небір реперлерді тыңдайды ресейі бар америкасы бар еуропасы бар бірақ осы дүниелердің сыртына әлгі мұқағали айтпағандай шекпенк күппі ә, киген қазақтың қара өлеңін шекпен өзіне қайтарамын деп солай шекпен киіп қайтарайықшы ол халықтың дүниесі дер. сол ойымыз меніңше экспериментіміз іске асты мен р ойладым осы айдыкі сатылып кетті енді маусым айын шығарсақ ол да сатылып кетеді мен осы кезде ойладым сол әндерді ана біз кейде айтып жатады ғой өнерпаздар сіздің әріптестеріңіз біз кінә қоямыз оларға ой бізді түсінбейді бұлар заманауи нәрсе уланып кеткен жоқ көрсете алсаң қабылдайды бәрі де қабылдай. өзіңе байланысты жаңаы өзіңіз айтқандай ғой енді жаңа айтып отырмын қаншалықты жаңағы мынау ықыласқа ие болып жүргенін айттым көбісі жастар енді оқу ордасын бітіріп келген жастар атақты азаматтар аз кем жаңағы батыстағы аншлагпен келді жас балалар ұлдар қыздар бұл даңқ бұл атақ бұл ықылас бұлар бұрын сіз көрген шығарсыз олар көрген жоқ жастар әлі басын жоғалтып алу бек мүмкін оны жасырмайсыз қалай ұстайсыз дәріс оқимын ғой мен әлсін әлсін жайлап қызым саған айтам келінім сен тыңда деген сияқты оларға ұстазы ретінде өнердегі әкесі ретінде әрбір балаға біреуге ұрсып айтамын біреуге арқасынан қағып айтамын біреунің әрине сезінеді ғой одақоемет иә ол енді бір, адам болғансоң шыдау керек болады әрине одан өтетін адамдар болады өте алмайтын адамдар болады әрине енді сен ораза айы болып жатыр сенің таңертеңгі ауыз ашатыныңа дейін көрермен әкеліп тастайды кешкі ауыз ашатынына дейін ол енді мүмкін емес нәрсе театрдың сыртына шығады жүз шақты қыздар мен жігіттер өздерінің кейіпкерлерін күтіп тұр көрген адамдардың бәрі айтып жатыр кезінде құман ағамызбен меруерт апайымыздың қыз жібегі шыққанда осылай біз қуанып едік құман аға құлынымен деген спектакльді ойнаған кезде осылай бүкіл жимпидің қыздар көшіп жүретін еді деп сондықтан әрине мен қуанамын өзімнің балаларым енді оларға да мен айта алмаймын себебі олар махаббатқа өнерге іңкәр ғой сондықтан мен ойлаймын олар ол балалардың талантты шығармашылық ә, табиғатын қабілетін жақсы көріп тұрған бар сондықтан бірақ бұның бәрінің астарында бір жақсы сезім бар қайткен кезде де бір құштарлық бар өнерге деген іңкәрлік бар бұл меніңше енді жек көретін нәрсе емес жақсы көретін дүние сондықтан қазір енді ә, осыны көп театрдың басшылары да сұрап жатады ә, бұл не не құбылыс бұл сонда қалай біз сол мен өзімнің зерттеп зерделеуімде мына бүкіл жастар тиктокта тұр инстаграмда да емес фейсбукта да емес тик токта тұр сол бірінші кезекті сол тик токқа шығу керек болды тик токта бір жақсы сапалы дүние ұсынуымыз керек сондықтан сол сапалы әнді шығардық сол ән арқылы олардың бойында махаббат ойнады енді құдаша қыз әні мынау сегізінші наурыз бен жиырма екінші наурызда айтылмаған елді мекен қала аудан орталық алмаған қытай мен ресейге асып кетті ондағы қазақ жастары билеген тура сол біздің дауысымыз біз оған әрине шектеу қойған жоқпыз бийіне дейін салды ғой бейіне дейін салды және кеше маған осы үш төрт күн бұрын тіпті балабақшаның бір меңгерушісінен келіп балабақшадағы төрт бес жасар балалар құдашаны айтып жатыр екен егер қазақтың ғұрыптық биі сияқты болып жатса құдаша кезінде есіңде бар болар мына қара жорға биін алып келі yeah, кезде yeah, yeah. тосырқай қарадық қой біздің өзіміздің қамажайымыз бар бұл біздің биіміз емес бұл моңғолдардың биі екен деп жоқ бұл қазақтың буын биі ғой сол қара жорға оралып санаға сіңді ғой меніңше құдаша да кейін қыздар мен жігіттердің ортасындағы бір керемет айтыс сияқты би болып кетіп жатса оған таң Қалмайын. сондықтан бұндай дүниелер ә, осылай шығады кезінде Майсеевке айтқан екен қандай мұна орыстың билерін сонда ойлап тапқан ол айтыпты та мен ғой ойлап тапқан бұл нәрселер менің көркемдік қиялымнан шыққан дүниелер деп сондықтан бала бақшадағы дүниелер балалар өспірім жас өспірім балалар менің арманым да еді ғой маған күліп қарағандар да болған не айтқым келді мен бір осындай сұхбат берген кезде ұлттық тәрбие туралы патриоттық тәрбие бергім келеді осы театр арқылы елдік сезімге бірлік сезімге тәрбиелегім келеді мен мына педофилия деген мәселелерді жойғым келеді балалардың ортасында қылмыс өршіп бара жатыр қатты таусылып сөйлеген болып тұрмы ғой сонда менің бір төрт бес замандасым күлген болатын қалай сен тәрбиелейін деп тұрсын, дінге кетіп қалған анау бетін жамып жүргендерді мен сонда айтқанмын олар мүмкін емес қазіргі өскелең ұрпақты ізгілікке олардың санасына бір ұлттың шуағын төгетін болсақ ұлттық рухани құндылықтардың дәнін егетін болсақ ол жемісін береді деп соның жемісі беріліп жатыр деп мен міндетті түрде есептеймін себебі спектакль біткеннен кейін асылхан төлепке жүгіріп келеді дін ислам нұрмағанмбетовке оразалы игілік инабатқа самалға мақпалға енді мен аттарын айт тауыса алмаймын сол менде қанша жетпіске жоқ әртіс бар солардың әрбірінің көрермені пайда болды және фан клубтары да бар бұның өзі ыыы біздің елге шынайы махаббатпен көрсетіп жатқан өнерімізді көрсетеді Әе. бұл өте жақсы нәрсе бірақ көңілді қамықтыратын өзімізде бір отырып талқылаған нәрсе бар бұл жаңа жетпіс шақты актеріңізге берілетін жалақының тамтын тым болатыны иә тамаша талант бауырымыз замандасымыз асылханымыз шаршы клеткада төбелесіп жүргенін көреміз Самал ә, самал актриса қанды ойбай қашан ұтып едік бұл қайтып бола тарихта болмай ма қанша сіздердегі айлығы бір жүз жетпіс мың ба сондай ақ теңге ғой өте аз ала самал азалады. самал ол үстеме қосқан кезде театр қосқан кезде сондай ақша алып отыр ол жүз жетпіс бес мың теңгені егер қоспаса ол ондай ақша ала алмайды біз үстіне үстеме қосымша беріп отырмыз себебі самал еслямова бұл енді мен неше жылдан кейін болатынын білмеймін бұл тек мына тәуелсіз мемлекеттер достастық емес ә, түркі тілдес мемлекеттердің арасынан шыққан тұңғыш актриса алтын ә, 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 пальманы алған. Ә, немен алды шеберлігімен алды бейне сомдауының ерекшелігімен алды өзіне тән бір актерлық ерекше шеберлігімен стилімен алды неге былай о айтыңызшы себебі әу баста театрдың а, денсаулық саласы ә. театрдың не үшін керемет екен, не құбылыс деп сізден сұрадым ғой енді тамаша туындыы орындайтын азаматтар еңбегінің бағаланбау ол не сорақылық деп сұрайыншы еңбекақыны көтеру керек меніңше бірінші кезекте еңбекақыны көтеру керек себебі тұрмыс болмаса болмыс болмайды дейді жаңағы көрерменнің ықыласына құшақ құшақ гүл шоқтарын алған жігіттер де қыздар да кішкентай ғана аядай бөлмесіне барған кезде ол аядай бөлмеде төрт адам тұрады гүлді қай жеріне қоярын білмейді көбіне театрға өздерінің гримерныйына тастап кетеді бұның басты мәселесі ы бдо дейміз ғой базовый должностный оклад базалық еңбекақыны түзету керек мен менің ұғымымда қазіргі көрсеткіш әлі өзгерген жоқ былтырғыдан hmm. бдо дейміз ғой ба, базовый должностной оклад он сегіз мың теңгеге жетпейді үстіне үстемелер қосылады әртүрлі қосылатын дүниелер бар республикалық бюджеттен проф мастерство дейді жаңағы кәсіби қосылатын ақша бар біздің әкімдіктен қосылатын ақша бар бір көңілге жұбантарлығы осы бірінші мамыр күнінен бастап мына ә, елордамыздың әкімі ә, жеңіс қасымбек ә, тағы да жиырма бес пайызға көтеріп жатыр зарплата зарплатаны бұл да кішкене көңілге болса бірақ сөйлесіп анық қанығын біліп ол кісі үлкен талдау жасап мен бар тұрсынбек қабатов бар ерлан дәкенов бар бірнеше еркебұлан ағымбаев бар бірнеше мына ұжымдардың басшыларын қабылдап сол кезде айтты спорттағы денсаулықтағы білім саласындағы еңбекақының деңгейін көріп отырмыз олар жақсы алады ал мына бізде ең төмен алатын бұл мәдениет саласы екен деп сондықтан мәдениет саласын ақысын көтерілу туралы өткенде үкіметке депутат абзал құспан әңгіме етіп көтерді меніңше өте өзекті мәселені көтерді еңбекақы мәселесін де көтерілді және мынау спектакльдерді сахналауға бөлінетін ақшалардың мардымсыздығы үш миллион жарымға төрт миллион теңгеге спектакль қоюға бола ма біреулер айтады болмайды деуі мүмкін басқа үлкен театрда отырғандар а біздер болады деп айтамыз себебі бізге өліп кетсең де берілетін мемлекеттен қалалық бюджеттен бөлінетін ақша сол төрт миллион теңге ғана бөлінеді осы спектакль осы ақшаға спектакль қоюың керек жарқыратып тұрды қоюың керек сондықтан енді кейбір спектакльдерді біз сол өзіміз тапқан табыс көзінен қоямыз міне осындай осындай мәселелер бар театрдың мәселесін өз алдына меніңше үкіметте бөлек қаралу керек деп мен есептеймін себебі жас буын өсіп келе жатыр жас театр мамандары келе жатыр олар осы мамандыққа тек қана күні түні таңертең келіп кешке кету емес олар бір шығармашылық жаңашылдықтар жасау керек қой олар бір көркемдік ізденістерге бару керек қой олар үлкен мына әлемдік кеңістікке шығу керек қой әлемдік кеңістікке шығу үшін ақша керек кәдімгідей олардың гастрольдік сапарын ұйымдастыратындай ақша керек мысалға францияның ұлттық театрынан келіп бізге төрт адам келіп абай тоғжанды қыз жібекті көріп кетті қазір қалап шақырып отыр бірақ бізде ақша жоқ оған бара алмаймыз олар көрсеткісі келеді сондықтан осындай ұлттық дүниелерімізді көрсету тұрғысында меніңше біздің мемлекеттік тұрғыда арнайы бағдарлама жасалу керек деп ойлаймын жоба қазақтың ұлттық мәдениетін өнерін әдебиет әлемдік кеңістікке шығаратын жыл сайын есептеп жоспарлап отырса ғой шіркін ай онда біз ұлтты танытумен айналысар едік жалғыз димаштың қазір әлемдік кеңістікте жүргені ол меніңше аздық етеді әрине ауызды қуып шөппен сүртуге болмайды басқа салаларда да бар бірақ осындай бір дүниелерге кешенді кәсіби жүйелі тұрғыда жұмыстану керек ә, біз білеміз мен де білемін театрыңыздағы ұлдар мен қыздардың талай жұп болды талайына басқалар болдыңыз тіпті әлеуметтік тұрғыда да актерларға көмектесіп тұрасыз ғой деймін мен қателеспесем жылына екі соғым сойып біреуін осы балаларға таратып апаратыныңыз бар ғой деймін бұл ұстаз болғаныңыз үшін ба жоқ басқа нәрсе бар ма жоқ ә, меніңше сол менің шәкірттеріме деген менің ұстаздық әкелік ә бір сезімім шығар себебі ол балалар менің қасымда ғой олар сонау шалғайдағы бірі батыс бірі шығыс бірі оңтүстік бірі солтүстік сол елді мекендер тіпті қытайдан да бар өзбекстаннан да бар мен жаныма келгеннен кейін маған тағдырларын сені тапсырғаннан кейін менің алдымда бір мақсат осы балалардың өнердегі жұлдызын жағу шырағын жағу дәлірек айтсақ сондықтан ал енді қарны аш актермен мен ары қарай түнде қалып жұмыс жасауым керек мен оны біліп отырып қалай жұмыс жасаймын сен не жесең оны же не ішіп жатсың оны білмейтін де бәлкім адамдар болар маған сенің сахнадан кейінгі тыс өмірің соқпайды деп ал біздің театрымыз студиялық рухтағы ғым. театр бұл әсіресе ресейде мәскеуде парижде лондонда бар театрлар мынау мектеп студия театр дейді осында бір үштаған ұғым бір, бір бірінен үзілмейтін сондықтан бұл арада меніңше осындай бір менің ең жанды жерім шәкірттерімді қозғау шәкірттерімнің біреуі бір нәрсе айтты ма егер ә, жаңағы шындыққа ұласпайтындай болмаса жөн жосықсыз тиісті ма ме? мен енді әлгі аруанасын іздейтін ботасын іздейтін аруана болады ғой мен сол аруанаға айналып кетемін кез келген нәрсені шайнап мүмкін мен өзімнің тіп жасыратын жоқ жанымда жүрген ет жақын адамдарым істеуі мүмкін бірақ шәкірттің жолында мен бәріне дайынмын себебі мен үшін педагог деген орысша айтқан кезде бұл призвание мен үшін бұл кәдімгі мен үшін бір қызмет емес бұл үлкен бір моральдық ә, менің бір миссиям деп жақсы ет те таратып береді иә қажет болса үйлендіреді бас құда да болып барады тойын да ұйымдастырып жатасыз мінекей енді жақсы отбасыдан жақсы адамнан кезінде болат атабаевпен әңгімелестік екі мыңыншы жылдардың басында сонда ренжіп айтатын болат аға ол неге ұрсасыз ол жақсы актриса ғой жақсы актер ғой деген кезде хороший человек не профессия деп бірақ болат аға германияға бар, бәрін көріп келгеннен кейін мына екі мыңыншы жылдар екі мың он бесінші жылдарға қарай өзгере бастады адам болу керек екен жақсы адам болу керек сосын барып жақсы маман болу керек жақсы адамнан ғана жақсы маман болады сондықтан адам жақсы болу керек оның өскен ортасында ол жақсы бір идеалды отбасыны көрген кезде жақсы бір дүниелерді көрген кезде өнеге тағылымды көрген кезде ол жақсы дүниелер жасайды сахнадаорство деген бар ғой басы ұтаға сыймайтын оны да мойындауымыз керек қандай тентектік болуы мүмкін есті тентектік болады естер соқтық болады есті тентектік болса оған қарсы емеспін есті тентектік болады мысалы ә. актерыңіз тамаша неге бөленді бір бір кішкене қалды ұм. жұмысқа репетиция уақытында келмей қалды ондайлар болады. О, он, а, ондайлар болады ондайлар болады еркелік қой қатты ұстазынан режиссерынан жақсы баға естіді сол күні ертеңіне қалып түсті иә балалар талып түсті жаңағы буы бар бір нәрселердің ондай кезде ондай бір екі бала бар оны жасыратын жоқ таланты мықты бірақ сондай бір дүниелерін қоймайды енді оны шыдау керек енді біздер үш ақ жыл болды ғой ашылғанымызға ары қарай сонымен күресуіміз керек бәлкім ол жалқаулығы болар бәлкім ол еркелігі болар соны жақсы дүниелері негізі жайлап тәртіпке салу керек тентектік деген мынандай нәрсе меніңше тентек мінез ақын деп жатады ыыы тентек мінезі жалпы тентектік меніңше жастыққа жарасады елуге келіп алпысқа келіп тентек болып жүрген дүниені өзінен кейін көсіп жатқан жиырма отыздағы адамдар ыыы көтере алмауы мүмкін түсінбеуі мүмкін тіпті кез келген адамның жасына келетін дүниелер болады мына кім болатаға айтқан мен шындыққа барам деп хамыствоға барып қойған сияқтымын көп жағдайда көп адамдардың көңіліне қаяу салған сияқтымын бетің бар мен бар деме тіліп түстім шындықты айта білу де өнер деп асқар пен екеуінің ортасындағы әңгімені жиі айтатын сондықтан меніңше шындықты айта білу өнер шындықты айта білу де ол өнер болғанда да ұлы өнер жақсы енді ә, актерларды айтып жатырмыз жаңа сіз айтып қалдыңыз ғой отыз шақты адам отыр еді бір спектакльде қарасақ мықты мықты ұлы адамдар отыр екен деп енді бұдан ақ сіздің ә, көрерменнің санын емес әсілінде сапасына мән беретініңізді түсініп отырмын әу баста тарихта бұл театр деген білесіз бұл бір аристократтар көретіндей қоғамның бір қаймақтары көретіндей өнер боп санаға сіңген еді қазіргі театрдың көрермендері кімдер Ө, менің өзімнің театрыма келетін болсам мен таңертең кешке дейін осы өзімнің театрымда жүремін себебі театры аяқтан театры тұрғызу ай, аяқтан ә? тұрғызу процесі жүрді әуезов театрында да болдым астана мюзиклда да болдым қуанышбаев театрында да болдым меніңше көрермендер қазір аға буында орта буында жас буында келіп көреді себебі театрдың беретін дүниесін басқа өнер түрлері бере алмауы мүмкін бұларда шынайы диалог басталады тірі адам мен тірі адам сөйлесіп жатыр бәлкім әдебиеттен ерекшелігі сол болар театрдың бұл болған оқиғаны тірі адамдар тарихи уақиға болсын қазіргі заманауи мәселелер болсын кез келген дүниені сахнадағы актер тірі адам әңгімелеп береді және ол сенімен диалог құрады сенімен саған энергиясын сыйлайды сондықтан меніңше театрдың басты қаруы да сол ә, ешбір басқа өнер түрлері көп бере алмайтын сол энергиясында олар әрине басқа өнер түрлерінің де өзінің функциясы бар атқаратын миссиясы бар сондықтан театрға қазір көрермендердің бет бұрысы жалпы жақсы Ә, мен өзім қуанамын сондықтан біз көрерменді көбіне сапалы дүниемен қуантуымыз керек ары қарай mm -hmm. себебі көрермендерді зорлап әкелу баяғыдай мектепте список бойынша болмаса Соларда университеттерде келеді, колледждерде сарбаздарды әкелу бәлкім басқа театрларда бола ма болмай ма мен білмеймін бұны барып мен көзіммен көруім керек бірақ мен осыған түбегейлі қарсымын адам өзінің ықтиярымен өзінің махаббатымен келу керек театрға мына <coughs> бір дүниені біліп қалдым да осы сұхбатқа дайындалған да кезде қарап отырған кезде мамандық таңдау десең де талай талай қызықтар болады ғой мына сәбит оразбаев алматыға келген кезде алғашында құжаттарын дейді мынау мал дәрігерлернің институтына өткізген екен да неге десе ол кісіге ауылдың ақсақалдары ағалар айтып жіберіпті малдың тәуібі болып кел ауылдағы малды емде деп тапсырған екен енді сол заманның сұранысы шығар ал сізді кім бол деп жіберді ә, Асан да солай ауыл шаруашылығы институтынан келген осындай мысалдарды көбірек келтіруге болады көбір. Мен бірінші алған жоғарғы білім. бұл педагогикалық институт мен қазақ филологиясы факультетін бітіргемн қазақ тіліғлім мұғалім мұғалім бол деп емес оралдан ешқайда алысқа барушы біз он балалы үйден өс, өсіп шыққан өсіп адаммын олардың алматыға мені жіберетіндей оның үстіне кеңес одағы кезеңінде мен оқу бітірдім 91 бірінші жылы ол кезде ақша құлдырап жатты ол өте қиын кезең болды сондықтан сонау шалғайдағы оралдан менің алматыға бару болмаса мәскеуге баруым қиындау еді сондықтан ол кезде жолдама дейді ғой сондықтан сол педагогикалық институтқа маған ауданда ағаларым менің өнерімді көретін мен жеті жасымнан бастап домбырамен сахнаға шықтым айтысқа қатыстым мүшайраға қатсам байқаулардың ортасында жүремін сондықтан олар оқытып сол елге қайтдан алдыртқысы келді бірақ мен сол ә, оқыған жылдарым мына әлемдік әдебиетті тануға өте ықпал етті сондықтан бірінші мамандығым менің педагогпын сосын екінші мамандығым сол дипломды алдым да өзім ерте үйленгенмін он сегіз жасымда кішкентай баламызды ертіп қайтадан алматыға жолға шығуға тура келді себебі үйдегілерге айттым бұл сендердің дипломдарың біл. мен енді өзіме дипломды табуым керек сондықтан сол өзімнің дипломымды өзімнің мамандығымды білген сияқтымын таңдаған сияқтымын себебі университетті сол кездегі институттың қабырғасында студенттердің театры болды соларда жұмыс жасап жүрдім қойылымдар қоямын актер болып шығам, әнші болып шығамын осы нәрселердің барлығы мені алдымда екі таңдауда болды біреуі аспирантураға қалып сол кезде профессор филология докторы мәтжан тілеужановтың жетекшілігімен аспирантурада оқу педагогикалық институтта екіншісі таза осы кәсіби театр режиссер жолын таңдау мен екінші жолдын таңдадым сондықтан ары ол ұзақ оқуға ұласты иә ол ә, кезде өз қолыңыз өз аузыңызға жетіп қалған ба еді ыыы ен әу баста отбасының мүмкіндігі болмады дедіңіз ғой жіберуге иә жоқ ол кезде мен ақша жинап сол өзім оқуымды өзім, өзім таптым үйдегілер көмектесті деп мен айта алмаймын өзімнің сол жинаған дүниелерімді ыыы ақша қылып ары қарай бардым мен үшінші курстан бастап сабақ бердім орал қаласындағы мектепте дәлірек айтсақ жетінші мектепте үшінші курстың студенті орал қаласында орыс мектептері ол кезде өте көп болды үшінші курстың студенті сол арада Ө, жоғары білімін жартылай алған адам ретінде мен сабақ бердім сөйтіп ақша тауып отбасымды асырадым тоқсан екінші жылы үйлендіңіз ғой енді сіз ә, ойбай шоқшылықтың көкесі ғой енді ол кезде айтып жеткізу мүмкін емес шығар ол кезде шүкір ғой балаларыңызды өнер жолына жібердіңіз себеп олар өздерінің таңдауы солай болды мен қазір енді екі ақ ғой екіншісі де сол қазір анықталып келе жатыр сол шығармашылық жолды таңдайды ғой биыл он бірінші сынып бітіреді таңдайды ғой дейді сіз шешіп қойған жоқсыз ба жоқ жоқ ол өзі солай таңдайды ол театрды жақсы көреді киноны жақсы көреді футболды да жақсы көреді спорттың түрлерін де жақсы көреді сіз қиындығын көріп отырсыз ғой айлық жоқ анау жоқ творчество азақ енді кез келген нәрсе берекесімен Берекес... болу керек берекесімен болу керек hmm. кез келген нәрсе енді абзалбектің өзінің жолы солай болды нұрғанат жақыпбайдың шеберханасына hmm. түсті 16 алты жасында барып магистратурасын бітірді докторантурасын hmm. бітірді біздің келініміз де негізгі мамандығы актрисалық hmm. мамандықты алған сондықтан енді үшінші буын қабылдаймын деп жатса ол ешқандай кедергі келтірмеу керек мамандықты адам өзінің жүрек қалауымен жан қалауымен ме қабылдау керек hmm ңду керек үш немереміз бар айзеренің өзі қазір беске келді ол қылық көрсетіп жүр иә иә үшінші буын деп жатқанымыз сол енді әке бала немере ғой үш біз қазір үйде айзеренің өзі де қазір інісі екеуі димаш екеуі небір билерді билейді небір әндерді айтады мынау сосын біздер негізінен балапанды көрсетуге тырысамыз негізінен ұлттық дүниелерді көрсетуге тырысамыз сіз үйде театр туралы көп айтып сол балаларға басқа таңдау қалдырмайтын сияқты болып тұрсыз ғой ол да мүмкін себебі менің өмірлік серігім нұргүлде осы актерларға режиссерларға музыканттарға ағылшын тілін кәсіби ағылшын тілі деген сабақ бар содан сабақ бергендіктен ол да шығып жатқан фильмдерді қарап отырады қандай спектакльдер болады себебі соны ы кәсіби тұрғыда үйрету керек қой ағылшын тілін сондықтан үйдегі әңгіме осы ғой бізде театр өнер ә, басқа әңгіме жоқ басқа әңгімеге уақыт та жоқ біреуді жамандау біреудің сыртынан мін іздеу ә, оған ә, егер ол дүниені көрсететін болсаң мына балаға он рет сен мынаны істеме деп айтуы мүмкін бірақ өзің бір әрекет жасасаң оны бала қайталайды сондықтан балаға мен ойлаймын мына қазіргі өзімнің шәкірттеріме де өзің түзу жүруің керексің өзің таза жүруің керексің сол сенің әрекетің ғана олар ұғынады жақсы жаңағы адамға жаман айтпау басқа деп қалдыңыз ғой осы тұңғышбай ағамыздың сізге қатысты бір екі сын айтып қалғанын естідік өзім де куә болдым оған Үм. бұл не тартыс ә, мен енді білмеймін әрбір адамның өзінің аға буын ғой иә аға буын ғой өнердегі біздің тұңғышбай жаманқұлов ағамыз тек тұңғышбай аға емес досхан жақсынов енді қаншама біздің ағаларымыз бар соның көшін бастап асанәлі әшімов келе жатыр сәбит оразбаев ағамыз бар есмұқан обаев нұрқанат жақыпбаев тілектес мирав қанша ағалары бар біз ә, аға буынға әрқашан құрметпен қарауымыз керек менің өзімнің ұлттық ұстанымым да осындай ұлттық құндылықтарды дәріптеп жүргеннен кейін балаларға себебі ә, әкеңе не істесең алдыңа сол Сон, келеді иә сондықтан меніңше ағамыздың кинодағы театрдағы ұстаздық еңбегін мен арқашан ә, жоғары бағалаймын шығармашылық әлеуетін ол үлкен кісі бәлкім үлкен кісіге жарасатын болар ы деп айтып отыру кезінде ыыы ә, заманында сирағаңдар сәбира апайлар қадиша апайлар әзірбайжан мәмбетовтың замандастарын айтқан әзірбайжан мәмбетов өзінен кейінгі замандастарын айтқан егер бұл ә, бір тәртібіне байланысты өнеге қалдыратындай тағылым қалдыратындай сындар болып жатса өте дұрыс деп мен есептеймін ә, сондықтан ағамызды сыйлаймын құрметтеймін ешқандай ол кісіге бір алып қосар ештеңем жоқ жақсы бәрі жақсы жақсы енді сіз қойған жаңағы спектакльдердің кейбірін айтайық кейбір деп айтамын өйткені ол аз емес өте көп қара шекпен ғабит мүсірепов атындағы мына қазақ мемлекеттік балалар мен жасөспірімдер театрында қойылды он жыл жүріп келе жатыр yeah. өте күрделі шығарма өте күрделі шығарма бұл шығармаға баруыңызға не себеп болды мынандай нәрсе қоғамда бұл әбсана ғой бұл біздің халық әсіресе аңызға әфсанаға өте жақын сондықтан осындай бір дүниелерді ол кездер көп шындықты тіпті сахнадан айтуға да кинодан айтуға да тыйым салынатын кезеңдер болды ғой сондықтан бұл осыдан келесі жылы бұл спектакльдің шыққанына он жыл болады тоғыз маусым бойы жүріп келе жатыр кеше директор талғат қамқабайұлы да айтып жатыр көрерменнің сұранысы өте жоғары деп меніңше оларада шын мәнінде мынау қоғамда адамдар естігісі келетін шындық аңдардың хайуанаттардың аузымен айтылады көзімен айтылады иә олардың хайуанат болғанмен олар кәдімгі біздің ортамызда жүрген нәрсе осы қара шекпен мені қандай толғандырды бір жағдайлар болды біздің қоғамдағы белді белді деген азаматтар мықты мықты деген азаматтарды атылып кетіп жатты олардың өмірбаянын қарайтын болсаң олардың ұлтқа мемлекетке жасаған жақсылығы өте көп іс әрекеті өте, өте көп соларды көріп отырып мен ойладым қоғамда мынандай бір тенденция бар сенің күш қуатың бар кезде сенің ақыл парасатың ә, кемелденіп тұрған кезде сені пайдаланады да сосын әбден таусылған кезде сені лақтырып тастайды ә, кемеден осы нәрселер маған қатты қатты қат әсер етті сол нәрселерді маған жеткізуім керек болды сондағы басты кейіпкер төбет арқылы ол өзінің иесіне өлшеусіз қызмет істейді сондықтан осы бір дүние ең соңында атып тастайды оны осы дүниені маған айту қажет болды осы дүние арқылы айттым және оны барлығы түсінді не айтқым келгендігін сондықтан осы дүние туралы мен адалдықты шындықты әділдік деген дүниелерді айттым және соны қазіргі барған көрермендер жақсы түсінеді және өз көрермен тапқан дүние ол түркияға барып үлкен жүлде жеңіп алып келді түркияда үлкен фестиваль болды мен өзім ол кезде жұмыстан қол бар бара алмай қалдым сондықтан қарашекпен де өзінің жолын тапты үлкен халықаралық фестивальдан жүлде алып келді әуезов театрында қойған сүйікті менің ағатайым ол да мынау махачкалаға барып ең үздік үлкен формадағы спектакль ретінде гран при сыйлығын жеңіп алған болатын кезінде тамаша енді мынау жаңа қарашекпе деп жатырмыз ғой расымен қоғамда сенің адалдығыңнан гөрі жағымпаздығың шыншылдығыңнан гөрі біреуге айтқан өтірік мақтауың бір бағаланатын кезең мен кейде сырттай қарап ойлаймын ай өкініштісі біздің қоғам күдейін, екпен, шешпедауды, бен да, ә, георгий... Құғаев. ә, әлі күнге дейін қара шекпені толықтай шешпеді ау деп ассистент драматургіның георгий хугаев хугаевтың шығармасы ғой енді иә ыыы әлі шешпеді ау деп ойлаймын сіз өзіңіз үшін үлкен сабақ алғаныңызды айтып отырсыз ғой қара шекпеннен көрермен келген ел түсініп кетті ме сіздіңше ғам. сіз сұрт, са, біз сахнадағы шығарманы жаңа көреміз бағалай аламыз ал сіз сахнаның ар жағынан тұрып көрерменді де бағалай аласыз ғой түсініп кетті көрермен ә, меніңше өте дәл түсінді сол мен айтқан идеяны да түсінді сахнадағы болып жатқан әрекетті де барлығын да түсінді үнсіз түсінгендер бар пікірлерін ыыы әлеуметтік желіге Ә, жазған адамдар болды театртанушылар ә, тарапынан да бұл өте жақсы бағасын алды тіпті шетелдік театртанушылар қараған кезде де бұған биік бағасын берді меніңше осы қара шекпенге мен әсіресе өте бір үлкен дүниелерге акцент қойдым ол мына ұлттың мінезі бұзылып бара жатыр мені осы қатты ойландырады толғандырады себебі біздің эрамызға дейінгі осы түркі тілдес мемлекеттердің ішінде бірнеше мемлекеттер болған өзің де жақсы білесің сол мемлекеттер тіпті мына ішкі ноғай ордасының өзі 18 сегізінші ғасырға қарай ішкі алауыздықтан ішкі ауызбіршіліктің болмауынан жер бетінен жойылып кетті ал ноғайлы ордасы ол қандай үлкен алып империя болды сондықтан мендегі қазіргі ой осы біздің ұлтқа бір жағымсыз мінездер тән болып бара жатыр жалпақ шешейлік жағымпаздық екіжүзділік қойлық мен кейбір кезде ойлаймын мынау отызыншы жылдардағы оқиға қайталан қайталанып жатқан жоқ па екен деп себебі иә қоғамда біз әділетті қоғам құруымыз керек бірақ әділетті қоғам құрудың да өзінің үлкен бір ыыы бір моделі ой. бар бір құрылымы болу керек меніңше сондықтан кейбір Ө, көріп бір біріне күйе жағы бір бірі балағаттап бірі туралы небір ғайбат сөздерді айтып ө, тіпті мынау шоу бизнес саласында істеп кеткен адамдар олар барып мемлекет қызметкерлерге қайраткерлерге жасаған кезде әрине бер жағында отырып мен түршігемін ұлттың мінезі бұзылу деген осы ғой осы ғой ұлттың мінезін бұзу сондықтан мына таяу шығыс мемлекеттерінің мысалы бізге үлгі болу керек олар сол неше бір нәрселерді жасады қазір ең соңында кішкентай ғана дүниелерге тыныштыққа бір ұлттың ұйысуына байланысты дүниелерге зар болып қалды тайпа тайпаға бөлініп отыр сирияның өзі сондықтан бұл жақсылық емес руға бөліну елге жерге бөліну осы бөліндік қой бірталай бөліндік бөлшектендік енді жетті меніңше адам өзінің еңбегіне қарай кәсіби қарым қабілетіне қарай бағалану керек және қоғамда бағалануы тиіс және осындай адамдар ұлтты сүйетін адамдар нағыз мемлекетшіл адамдар ыы ә, бойында рухани құндылығы мықты адамдар меніңше сол әрбір салада жүру керек жақсы кітап жазатын уақыт болған жоқ па Ө, мен жинақтап жатырмын қазір бірақ өзімнің мамандығыма байланысты жазылып жатыр оның біреуі қазақстанның театр режиссурсына байланысты монография бітіп қалды сосын екінші жұмысым ол менің мына болат атабаевтың режиссурсына байланысты кітап жазып жатырмын ал енді жаңа өзіңіз айтқандай қоғамға байланысты ой түйткілдерімді өзім түртіп отырамын ғой күнделік беттеріне түсіріп отырамын қағаз бетіне түсіріп отырамын ол да менің өмірден түйген нәрселерімді шығарғым келеді мысалға келесі жылы елу маған қақпасын ашады иә елуге келген адам бұрын басқаша болды енді қазір заман осындай елуге келген адам жастармен бірге жастардың энергиясына ілесіп жұмыс жасау керек күнделікті шығару олдан... керек сияқты болмаса иә күнделікті иә күнделікі шыға ағамдың күнделігі бар ғой күнделіктері бар жақсы ы енді жаңа айттық қой біраз қойылымдарыңыз жаңағы талай жүлделерді жеңіп алды деп соның ыыы бірқатарын жазып алдым оқиыншы елге сіз сахналаған зоопарктегі оқиға психологиялық спектакль ғой енді отандық қазақ театрлары тарихында тұңғыш рет 2009 мың нью йоркте өткен чехов атындағы бірінші халықаралық театр фестивалінің лауреаты атанды бұл бір ақтастағы ахико спектаклі екі мың жылы жапония көрермендерінің көз айналды оны мен көргенмін барып қыз мюзикл брюссель париж вена берлин мәскеу сынды қалаларда бірқатар мемлекеттерде көрсетілді дұрыс қой дұрыс дұрыс да фестиваліна да барды ол иә бір жылдан кейін сосын бұл дүниелерді мен сұхбатқа дайындалғанда ә, там тұм ақпараттың ішінен алдым бұл туралы өте көп жазылды деп айта алмаймын өте көп деп айта алмаймын насихатталды деп айта алмаймын біз мәселенке бір спорт жарысынан сондай бір байқаудан жүлде алсақ ол айқайлатып бүкіл жерге таралады неге бұлай біз рухани дүниені әлі бағалай білмейміз бе бі? әлде қазақ қоғамында біз рухани дүниені әлі қажетсіз деп санаймыз ба ә, меніңше ә, екінші дүние белең алып тұрған болар біз ға. көзге ә, көрінген дүниелерді меніңше жақсылықты айтудан талмауымыз керек ә, оған жаршы болуымыз керек тіпті димаштың өзі туралы ы димаштың феноменінен де оның шығармашылығының ерекшелігі неде Ө, көбіне шетелдіктер жазады ал өзіміздің ғылым докторлары міндетті түрде енді бір екі кітап шыққан мен білемін бірақ әлі де сол димаш құдайбергеннің бүкіл мынау шығармашылық потенциалын оның вокалға әкелген реформасын оның музыкадағы жаңашылдығын зерттейтіндей зерделейтіндей кітаптар дүниелер жазылып жатқан жоқ жа, ол тек қана қазақ тілінде емес ол шетелдерінде шығу керек бұндай мысалдарды көбірек келтіру керек самалдың исямованың феномен туралы жазылу керек мысалға мына бахтияр адамжан деген мықты біздің балет әртісі бар бақтияр қазіргі таңда әлемдегі ең үздік он балет әртісінің қатарына енеді мынау метрополитен опера болсын ласкалы болсын болмаса ковент гарден болсын үлкен үлкен театрлардың үлкен театрларалмайды ғой бірақмойындамайы насихаттау ас насихаттау аз бізде жаңағы көбіне көп өзіңіз айтқандай эстрада әншілері нешінші рет үйленіп жатыр болмаса нешінші рет тұрмысқа шығайын деп жатыр оның күйеуінің болмаса әйелінің жас ерекшелігі неде бұлардың барлығы бар ғой былайша айтқан кезде ұлтты бір тоқырауға апаратын дүниелер күні түні осы көк жәшіктен осындай нәрселерді беру ютубты ашып қалсаң осындай нәрселерді таңдау кім кіммен тұрады кіммен жүреді кіммен қояды осы дүниелердің барлығының бар ғой түбінде ұлтқа деген қастандық жатыр деп мен есептеймін егер ұлттың өресі биіктеу үшін оның интеллектуалдық деңгейі философиялық дүниесі биіктеу үшін біз осындай дүниелерден сақ болу керек тіпті тұлғаларды қаралауған кезде де өте сақ болу керек мысалға мен өзім францияда да оқыдым жапонияда да болдым ға. қазір олармен байланыс ұстаймын ғой кез келген тіпті америкадағы режиссерлармен байланыс ұстаймын олар бір бірі туралы сөз айтар кезде ғайбат сөз болатын болса біреуге жала жабу туралы болатын болса қатты ойланады себебі оларда заң үстемдік құрған Құрға. заңға бәрі бағынады яғни сен қате екендігін біліп тұратын болсаң біреуге қасақана жасауға болмайды сондықтан бізде осындайлардан алшақтау керек меніңше осындай біреудің өсегін термей біреунің төсегінң біреуінің сондай бір сондай бір ұлттың бойында қасет пайда болған мына біреудің ас үйінде болып жатқан біреудің жаңағы жатын бөлмесінде болып жатқан нәрсені мына үйдің Дүрбімен, қарап содан рахаттанады бұл не береді сен өзіңнің аулаңдағы он қойыңа екі сиырыңа болмаса шарбақта өсіріп жатқан көкөнісіңе бақшаңа жауап берсейші осындай бір нәрселер қатты ойландырады себебі кім мынау дүниелердің барлығы ашылып қазір мобильді әлемнің ішінде өмір сүріп жатырмыз бәлкім жақсы дүниелер қалар бірақ кейбір кезде мен ойлаймын жақсы дүниені алармыз мына әлемге есік аштық қой бірақ қазақ сондай бір жақсы қасиеттерінен айырылып қалатын сияқты әсіресе уәдеге беріктіктен сертке беріктігінен ыыы ә, бірін бірі сыйлаудан құрметтеу сияқты бір нәрселерден айырып қалатындай мына отбасындағы тәрбие мен үшін ең басты нәрсе себебі мына қазақстан деп аталатын алып мемлекетті отбасылар құрайды әрбір әркім өз отбасында мықты болатын болса сол кезде болады себебі қаңтар оқиғасынан кейін де мені қатты көп нәрселер ойландырып жүр жалпы бізге мына мектептерде мен ә, бір нәрсені баса айтуым керек мынау педагогика саласында да сонымен бірге мына европада андрогоика деген ілім бар андрогогика бұл ересектерді оқыту ілімі яғни оқушылармен ересектерше сөйлесу сол осылардың ішінде критический мышление деген бар сыни ойлау жүйесі яғни егер бір адам туралы жазылса айтылса болмаса мемлекет арасындағы саяси қарым қатынастар соған елуде елуге қарайды яғни медальдің мына жағында мына жағында көреді онда сарапшылық қасиеттер аналитиктік қасиеттер пайда болады меніңше қазіргі жасырпаққа керек нәрсенің біреуі осы критик критическое мышление әйтпесе қаңтар оқиғасы кезінде көрінді ғой. Ғой. ғой біз көріп отырдық қой ютубтан ол кейін шықты да ғой енесі мен келіннің бірге қапшық қапшық макарондарды ұрлауы ә, баласы мен әкесінің бірігіп жүріп телевизор ұрлауы бұлардың барлығы ұлтты биіктететін дүниелер ме ғой. бұлар біздің ұлттың тәрбиесінің қандай деңгейге түсіп кеткенін көрсетеді міне біздің көптеген жеткен жетістігіміз осы меніңше осы бір халықтың өкілдерін мен театрға шақырғым келеді иә жалғыз театр ештеңе істей алмайды біз жағымыз салғанша осы нәрселерді жиі жиі айтуымыз керек әсіресе менің ұғымымда мына біз қазір әділетті қазақстан құрып жатырмыз жаңа қазақстан құрып жатырмыз сол жаңа қазақстанның идеологтары менің ұғымымда осы қоғамда өзінің орны бар бағындырып жүрген биігі бар күні түні еңбек етіп жүрген шығармашылық адамдар болу керек режиссерлар актерлар композиторлар ақындар жазушылар драматургтер суретшілер мүсіншілер осылардың барлығы сол кезде ұлт ары қарай дамиды мемлекет ары қарай ә, дамиды өркендейді себебі мәдениетсіз мемлекетті мен көз алдыма елестете алмаймын мәдениетіне өнеріне қамқорлық болу керек мысалға бір нәрсені айтайыншы ә, біз жастарға көп қолдау білдіруіміз керек мен жастардың ортасында жүргенім сол әрбіреуінің шырағын жағғым келеді және күні түні қайталаймын он сегіз жасқа толар толмас мұхтар әуезов еңлік кебек трагедиясының алғашқы вариантын жазған бірінші вариантын күләш байсейітова ба, жиырма үштен жиырма төрт жасқа қараған шағында станиславский немирович данченко сияқты качалов сияқты ұлы сахнагерлердің жанында тұрып кеңестер одағының халық әртісі атанған жиырма сегіз жасқа енді толған сәкен сейфуллин самнаркомның төрағасы деген қызметті атқарған қазіргі тілмен айтқан кезде премьер министр ақын атқарып отыр сонда сонау жиырма екінші жыл мен жиырма төртінші жылдың аралығында премьер министр болған кезде сабнаркомның төрағасы болған кезде сәкен сейфуллин елу пайызын бүкіл мына бюджеттің оқу ағартуға және мәдениетке білімге бөлген міне меніңше осындай бір нәрселер бізді үлкен әлемдік кеңістікке алып шығады айтылатын ой көп маған көбіне мынау және олардың барлығын кінәлаған сендер жапон тыңшысыңдар деп отыз жетінші жылы неге себебі олардың ұстанымдарында мына алаш мемлекетін құрушы әлихан Жаханша халелдер міржақыптар болсын олардың барлығында ұлттық модельдегі ұлттық танымға ұлттық философияға ұлттық дәстүрге негізделген мемлекет құру ойы болған сондықтан оларды жапон тыңшысы деп атады неге себебі қазіргі 21 бірінші ғасырда технологиясы ғылымы мықты дамып кеткен жапонияның мемлекеттік құрылымы мен мемлекетте болдым ол мемлекетке ұлттық дәстүрге ұлттық танымға негізделген меніңше қазір әлемдегі алпауыт жеті мемлекеттің ішінде отыр сондықтан мемлекет бірінші кезекте өзінің ішкі идеологиясы арқылы ішкі өзінің иммунитетін қалыптастыру арқылы рухани ағзасы мықты мемлекет сол кезде мықты болады Ө, сондықтан бірінші кезекте осы дүниелерге мән беру керек мына ауылдарға көбірек мән беру керек мен енді осы жолы гастрольмен бірталай араладым ғой ауылдық жерлерде көбірек музыкалық мектептер салыну керек өнер ошақтары шығармашылық орталықтар спорт мектептері көп салыну керек мына өнерді сүйетін баладан ешқашан жаман адам шықпайды қылмыскер шықпайды сондықтан меніңше осы жас ұрпақтың тәрбиесіне көбірек мән беру керек менің де күні түні театрда жүрген жұмысым сол осы тек қана отыз баланы тәрбиелеп шығару емес екі үш жылда сол келген балаға спектакльдің алдында шығып ой айтамын поэзия тұрып ой айтамын яғни ағартушылық жұмыс жасау оларды ұлтын сүйетіндей елдікті бірлікті иә бір бәлкім банально естілетін болар мемлекетшілікті ту ететіндей азаматтар етіп тәрбиелеуіміз керек жақсы Ә, тағы бір тамаша қойылым бұл енді менің мүлдем есімнен кетпейтін қойылым жасадыңыз бекжан Тұрсы ағамызбен бірге ұлым саған айтамын көп нүкте тұр ары қарай енді ұлтым сені деген дүние тұр ғой енді оның есін жасырамыз ұлым сен ұлым саған айтамын енді көрген адамдар біріншісін көрдік түп нұсқасын көрдік ә, тамаша болды тамаша туынды бұл жерде ана буындардың арпалысы мен басында ы жаңағы сол қойылым жазып шыққан бақытбекдерхан ағамыздан да сұрағам бір жарым сағатқа әке мен баланың арасында диалогты қалай сыйғыздыңыз десем жаза берсең нартай таусылмайды деген еді былай қарасаңыз ұл мен әкенің арасында бір біріне айта алмай жүрген талай жаңа қиян кескі ойлардың бар екенін көрдік неше түрлі дүние бүгінгі жаңағы мемлекет ана кісі өткен заманы аңсайды енді сұмдық енді өте көп дүниелер бар анау ұлтқа қатыстыра ұшақтың үш бұты болғанымен ошақтың үш бұты болғанымен қазаным біреу еді ғой үш жүзге бұра тартқанмен қазаным біреу еді ғой дейді жаңағы енді керемет қылып жазылған ыыы ә, біз әрқайсымыз өзіміз ой түйіп қайттық ол қойылымы әлі күн ұмытпаймыз әлі күн есімізде ал сіз режиссер ретінде қандай месседж жеткізгіңіз келді көпшілікке енді ыыы жаңағытебіреіп кетемі ол туралы айтсамұ меніңше маған ыыы ә, бекең бекжан тұрыс жіберген кезде мен енді бекжан тұрыспен оның алдында да жұмыс жасадым сонда ыыы ә, жалпы мына тандем болды шығармашылық тандемнің арқасында дүние келді драматург бақыт беделхан режиссер асхат маемиров актер бекжан тұрыс осы бір үш таған тандем нәтижесінде осы спектакль бұл спектакльді біз сол тек алматыда екі мәртеме үш мәртеме ғана көрсете алдық сосын ақтауға апарып көрсеттік жаңаөзенде ғана көрсеттік болды осымен тәмам болды ал менің ұғымымда қазір сол бекжан ағамен сөйлесіп жатырмыз біз әлі пікірлесу эфирден көрсеттік Бол, қой алматыканалнн алматы бұны алматы әрі аралату керек себебі елге жерге байланысты ұлтқа байланысты әке ана жаңа өзің айтқан әкелер мен балалардың ортасындағы мәселе қарама қайшылық ой қайшылығы құндылықтар қайшылығы осының барлығы міндетті түрде ұрпақ көру керек көрермен көру керек мен бала бір бірін түсінбейді ғой бір бірін түсінбейді иә сол арқылы жеткіздік меніңше мені де қатты толғандырды сені қалай толғандырды мені де қатты толғандырды сондықтан бар болмысыммен ынта шынтамен осы спектакльді қойдым және біз үлкен бір гармонияда жұмыс жасадық үш соның нәтижесінде шықты деп мен ойлаймын себебі тандем болған кезде шығармашылық үйлесім болған кезде жалпы осындай қойылымдар болады менің қазіргі бір мақсатым осы бекжан аға міндетті түрде аралау керек осы қойылымдармен иә yeah. ұлтым ұлым саған айтам, ұлтым сен тыңда қазір ә, Бекен бекең алпысқа келді ол кезде әрбір жасқа келген кезде өзі есеп беріп алып отырады алпыстың ауылына тақап қалды сондықтан оның да үлкен осы алаштың азаматы ретінде ұлтқа айтары әлі көп әлі бар сондықтан ол ой бар Ә, меніңше көптеген облыс жерге мәселе қатысты мәселелер соған байланысты аш айтылатын мәселелерді бұл спектакльдерге көрсетілуіне тыйым салынды ал бірақ айтылып жатқан нәрселер ол бізге қатысты нәрселер сыни мәселелер неге айтылмайды неге неге айтылмау керек ол дүниелер егер оны айтпайтын болсақ онда ішімізде қала беретін болса онда не болғандығы сондықтан жаңағы ә, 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 бекеңнің айтқан сахнадан айтқан мына бертуль брехта бар дүние азаматтық ұстанымы позициясы өте бір ыы көрерменнің жүрегіне жетіп жатыр да бәлкім басқа актер болса ол басқаша орындаушы едед себебі кімде біздің бекжан тұрыстың өзі де ұлттың рухани санитары ғой осы жүрген кезде бүкіл әлеуметтік желіде өзің ұлтқа қатысты кез келген дүниелерін бұ, бұқпантайламай бүкпей айтып отырады еркін айтып отырады сондықтан меніңше осындай бір рухани санитар ретінде мен бекеңңе де айттым ештеңе ойнаудың қажеті жоқ ешқандай бір сіз осы мына азаматтық ұстанымыңызды сахнадан тұрып сөйлеңізші ұлтқа сөз сөйлейтін уақыт келді сондықтан ұлтым сен тыңда деген сол астарлы дүниелердің барлығын жеткізді меніңше тамаша жеткізді бір үлкен көркемдік кәсіби деңгеймен жеткізді анау баласына мағжанға кіндігінің туған жерге жаңағы көмгенін айтатын жерлер ту енді сұмдық қарапайым кредитті айтатын жері бар емес иә кредит бизнестің басыс атаңның басы деп осы айтылған дүниелердің кейбірін біз жасап жүрміз мысалға кіндікке байланысты нәрсені зейнеп ахметова тыңдаған кезде айтыпты мынау дәл айтып жатыр себебі біздің қазақ күні кешеге дейін ыыы ә, кіндігін үйде ы ә, жеңілденді ғой мына алпыс жетпісінші жылдарға дейін ауруханалар кейін салына бастады сол кезде ауылдық жердегі адамдар ыыы ә, ә, кәдімгі ауылдағы әжелер кіндігін алып сол өзінің босағасына ә, ә, байлайтын болды мен ойлаймын мына көп адамдардың қазір шетелге кетіп қалып соны мақтан құмарлық қылып айтып жатады шетелде жүрген көрінеді ол айына 5 миллион ақша табатын көрінеді біреу тіпті он мың доллар ақша зарплата алатын көрінеді бұлардың барлығы мен ойлаймын жақсы болар бәлкім әлемдік кеңістікке шығып олардың кәсіби маман бірақ елден ажырату мемлекеттен кіндігін алыстату ол өте қиын нәрсе сондықтан мен өзім де істедім осыны мына екінші бізде димаш дүниеге келді ғой сол кезде оның кіндік шешесі шын мәнінде кіндік шешесі света айтпаева болды ғым. димаштың анасы біз қазақт дәстүр бар сондай адамның есімін сатып алу сол мына атасы мен әжесіне барып құдайберген әкемен и апайдан мен мына димаштың есімін сатып алғым келіп отыр деп ойбай ол тек димаштың ғана есімі емес ол дінмұхаммед қонаевтың да есімі Құр. мен айтам, жоқ оның да есімі иә димаш атасындай болсын Құр. және димаш ағасындай болсын батамызды береміз деп сонда димаштың кіндігін осы астанада балтамен кесті әрине оларада акушерлер шошып кеткен бірақ балтаны балтаныыыы ә, мынау спирттеп тазалап бәрін өткізіп көк балтамен ә, біздің димаштың кіндігін кестік сол кіндігін туған жерге осы астанаға байладық ал оның кіндігі қай жерде қалып жатыр осындай нәрсеге сол жерде де айтып аттана... ғой перзентхананың ішінде қоқысқа кетеді де қоқысқа кетеді иә жаңа шетелге кетіп қалу деп жатрсыз ғой өткенде осы ютубтан қарап отырсақ азаматтар есін ұмытып отырмын ыыы тамаша бір өлең орындап жатыр екен да ашы шындық ішінде жаңағыдай нәрсе бар екен да қыз мұратын орындады көп қазақ қашып кетіп шетелге дейді мен де естідім бұл ана үі үкітай ы жазды меніңше өте өте жақсы жасап жатыр қазіргідей дәл қазіргідей уақытта бар ғой шынын айту керек менің өзімде де осыдан бір жыл бұрын ондай идея болды себебі мына енді мен ғылыми шығармашылық жұмыс қатар алып жүрмін ғой сондықтан менің де бір мақсатым бар ол жаңа өзім білім алып тағылымдамадан өтіп тұратын сарбон университетінің дәрісханасында қазақ театрының ә, ахуалы туралы даму тенденциялар туралы мен де дәріс оқығым келеді бірақ мына жақта қаншама бала маған көздері жәудіреп қарап отыр мен де өзімнің қажеттілігімді сезінемін сондықтан ә, меніңше дәл қазіргі уақытта сол мықты мықты ұлттың ә, мықтылары жиналу керек елде болу керек жұмыс жасауымыз керек менде осындай бір ыыы ә, мақсат қазір қыз мұратын орындады көп қазақ қашып кетіп шетелге көшіп кетіп шетелге жақсы ә, театр туралы айтқанда Асан Аль ағамыздың мына бір сөзі бар ә, қазір метрлар емес сантиметрлер қалды депті да де. бұл айтқыштық па ақиқат па ә, айтқышты, айтқыштық деп айтуға болмайтын бар. Бұл, ә, өзің бұлар. бұл Асан ағаның өзінің түйгені болар өмірден көргені түйгені mm -hmm. себебі ол нағыз мынау өнердің мәдени кеңістіктің mm -hmm. қайнаған ортасында жүр қалай деп айтса да асанәлі әшім бұл алаштың ә, азаматы ол тұлға қалай деп айтқанда да Әмі. сондықтан ә, Асан асанәлі ағаның мына сомдаған бейнелері бекежаны болсын атаман шадияров болсын мына театрда жасаған қодары бар юлия цезарь бар мынау енді еламаны бар қан мен тердегі әрбір рөлдері бұлардың барлығы ұлттың мына өнеріне қатысты хрестоматияға кіретін дүниелер сондықтан аға өзінің күнделігін жүргізіп отырады да әрдайым айтып отырады меніңше осындай бір дүниелер міндетті түрде керек мен Асан әшімовты өзімнің аға досым деп есептеймін рухани аға досым меруерт өт өтекешованы мен кәдімгі бір рухани апа ретінде ерекше қарым қатынаста неге себебі бұл кісілермен әңгімелесу бұрын сатыбалды нарымбетов ағаларымызбен де осылай қылып әңгіме жиі әңгіме сұхбат құратынбыз бұлармен бір сөйлеген кезде жасамбаз ойлар айтылады иә адамды жамандау деген атымен жоқ ізгілік туралы жақсылық туралы айтқан кезде сен қанаттанасың сондықтан күні кеше осы әуезов театр осы астанаға келіп жатыр біздің ы ұжымның әртістері осы асан аға бастаған ыыы ұжыммен кездесті гүлжан аспетова бар дулығ ақмолда бар данагүл темірсұлтанова бірнеше азамат азаматшалар келіп ішінде еркін жуасбек бар бірталай ойларды ортаға салды ал ол дүние міндетті түрде керек аға буынның әңгімесі әлкей, әлкей марғұлан мен үйленген кезде мұхтар әуезов төрде отырып маған айтқан кезде дейді ойбай бұл әңгімелерді міндетті түрде тыңдау керек өзінің өмірлік дәрісімен де өнердегі дәрісімен де міндетті түрде ой бөлісіп отыру керек жататын осы ғой рхан көрінеді ол біртіндеп бі өзінің көрерменін табады ғой енді жаңа шәкірттеріңіз туралы айтып қалдыңыз ғой бірнеше мәрте сіз енді уағында ректор болдыңыз темірек жүгінов атындағы академияда декан болдыңыз қызмет еттіңіз қазір де ұстаздық қыласыз дұрыс қой иә ұстаздарыңыз өзіңізбен деңгейлес болып бір биікке шықса қандай күйде боласыз шәкірттерім ба шәкірері шақыттері, шәкірттерім ұстаз ә? ретінде мен мен әрине мен қуанамын себебі қазақтың сөзінің оның жаны бар ә, шәкірт мәдеиетінде айтамыз ғой ә. ұстазнен биік тұру керек дейміз иә деңгейінен ә. асып түсу керек сонда ұстаз өзінің мақсатына жету керек мысалға рахиля машурова деген керемет біздің театр педагогы бар профессор оның ең алғашқы шәкірті роза рымбаева бастаған бұл роза рымбаева қазақстанның еңбек ері мінекей педагог ең соңында мықты ұлтқа елге өнерге қызмет істейтіндей тұлған дайындады хадиша бөкеева қаншама ыы ә, жаңағы тұлғаларды дайындады асқар тоқпанов қаншама тұлғалар дайындады асқар тоқпановтың өзінен атақ дәрежесі аспандаған қаншама жүздеген шәкірттері бар иә сондықтан бұл тұрғыда келген кезде мен керісінше қуанамын және егер сол әрбір жерден бір бір жанар тауы болып жарқылдап жарып шығып жатса мен керісінше мерейім өседі және олар ең бірінші мына өнерде кинофильмге түсетін болсын болмаса бір сериалдарға өтіп жатсын мына спектакльге байланысты бірінші кезекте менімен бөліседі ы ә, ол шығармашылық тұрғыда менен батасын алады ә, жаңағы жасайын деп жатқан дүниесін ақылдасады кеңеседі себебі ә, бұл міндетті түрде керек және алғашқы мынау дарын мемлекеттік жастар сыйлығы болсын басқа да бір медаль марапаттарын алып жатады ғой соны бірінші келіп менін сүйіншілеп сұрап жатады ал мен енді өз кезегімді мен олар одан бетер қуанамын төбем көкке жетпей қалады оны былай қойған кезде өмірдегі қуаныштарымен де бөліседі иә осылай жасайын деп жүрмін осы қызға сөз салғым келіп жүр осы жігітке тұрмыс құрғым келіп жүр сіз не деп айтар едіңіз мен әрине ғой жоқ түсу деген кезде бұл бата беру ғой бұл жөн жосық көрсе жол көрсету әрине екеуінің ортасындағы махаббат арқылы дүниеге келеді ғой жаңа өзіңе де айтып жатырмын он екі отбасы бар күйеуі актер әйелі актриса сіздің иә иә ол ары жалғасайын деп отыр биыл да бір екі үшеуі отбасылы болайын деп жатыр ә әйтеуір міндеттемейсіз ғой жоқ міндеттеме ешқандай ол Әйя, ондай келісім шартқа кірмейді олардың өзінің махаббаты себебі олар мына өмірдегі құман тастанбеков пен мерует өтекешева сияқты апайларын көреді сондықтан бұндай дүниелерге еліктегісі келеді және аға буын жақсы үрдіс бастағаннан кейін олар біледі ғой түсінікті енді жаңа ө, маман ретінде өзіңіз таныстырғанда айттыңыз ғой атақтан гөрі нартай мені асхат маймиров режиссер деп таныстырған тамаша болар еді деп қай режиссерлардың болашағынан үміт күтесіз ерекше ә, бізде қазір қазақстанда театр режиссерсының даму үрдістері мені қуантады айташ, жақсы айташ, режиссер, режиссерлар бар аға буын да бар бізде орта буын да бар иә сондықтан жас буынды сұрап отырсаң ә, мен айтайын белік нұрсұлтан деген жақсы режиссер мына осы жолы астанаға әуезов театрының құрамында екі қойылымын алып келді біреуі мұхтар әуезовтың трагедиясы екіншісі бертульд Брехттің мамаша кураж деген керемет дүниесін қойды соңғысы енді өзінің тікелей мастері болат атабаев көріп жоғарғы бағасын берді фархат молдағали ә, неде мүсірефов театрында жүрген дина жұмабаева ә, мына гүлназ қамысбаева деген қызымыз бар атырауда жүр. Ә, ақтөбеде мейрам хабиуллин деген жігіт бар фархат қанафин бар бар осындай жігіттер қыздар енді олардың санын көбірек айта беруге болады қазір енді дәурен мен есям нұртазиндар бұлардың өзі қырыққа келіп қалды бірақ жастар қаулап шығып жатыр Құхға. оның сыртында ресейде еңбек етіп жүргенмен бізге келіп спектакльдер қойып жатыр гүлназ балпейісова бар мысалға ол қалай деп айтқанда да қазақстанның азаматы ғой бар шүкір аз емес шүкір бар иә енді мына әлібек деген жас режиссер шығып бірақ мен әлібектің әлі қойылымдарын көрген жоқпын Қо, көретін сәт болған кезде ғана ә, бағасын беруіме болады ал былай шын мәнінде әрбір облыс орталығында жақсы жақсы режиссерлар бар оралда болсын петропавлда болсын қостанайда болсын павлодарда болсын жер жерде ә, шүкір режиссерлар шығып жатыр олар мына кезіндегі мәмбетов желбіреткен режиссура ұлттық режиссураның байрағын ешқашан төмендетпейді деген ойдамын ұрпақтар жалғастығы бар сабақтастық бар режиссерларды айттық қой мына атақты ален мынандай сөз қалған екен актер ауқымдырақ болған сайын дейді өскен сайын да енді абыройы актер ауқымдырақ болған сайын бақытсыздау бола түседі дейді біздегі актерлар бақытты ма бақытсыз ба енді бақыт деген ұғымның өзі де әртүрлі дүниелерге жетелейді меніңше енді көбі мен бір екі мысалды айтқым келіп отыр ыыы біреуі осы актерлық мамандықтан расында да өмірде де өнерде де атаққа да даңққа да бақытқа да бөленген адамдар бар бөленбеген адамдар бар мен осы бір ай бұрын фейсбукқа шығып өзім атыраудың теңдік деген ауылына барып іздеп үлкен қорым ол да кеңсай сияқты таба алмай кеттім алты жасар алпамыс деген фильмге түскен мұғалімнің бейнесін сомдаған жексен қайырлиев деген актер болды иә әрине оның өмірі драмаға толы жексен ағамыздың сол жексен ағамыз ұмыт қалды қазіргі ұрпақ оны танымайды да та білмейді де ал ол оннан астам фильмге түскен оннан астам қарапайым фильмдер емес кәдімгі басты орталық кейіпкерлерді ойнаған Үху. сосын мына әуезов театрында да үлкен үлкен бейнелерді сомдаған адам жиырмашы жылдай мынау театрда жұмыс жасады сол көзден кетті көңілден кетті Үху. жоқ болып кетті ал соны қазір шығарғым келіп отыр бір жағынан мен өлем, ыыы әрине кинодағы ыыы ә, театрдағы рөлдерін көрген кезде бақытты деп есептеуіміз мүмкін бір бақыт ол таспаланып қалды ал енді екінші бір дүниесі өмірде бақытты болды ма болмады ма деген сұрақ келеді сонда ыыы ә, екінші жағын біз көбірек айтамыз себебі мен замандастарынан естіп жүрмін сондықтан жалпы мына белгілі жазушы назым хикметтің бақыт туралы айтатыны бар екен ол қарапайым ғана нәрсемен түсіндіреді бақыт дегеннің өзі бір абстрактілі ұғым ғой адам 24 сағатына тәулігіне 24 сағат болатын болса 24 сағат бойы бақытты болу мүмкін емес бақыт деген ол сәттерден құралады сол ары қарай бір адамға жылу береді қанат береді деген сияқты сонда ол айтады назым хикмет таңертең жұмысқа асыққан адам және кеште үйіне шәйға асыққан адам бұл ең бақытты адам деп есептеймін деп яғни оның жұмыста да отбасында да тірегі мықты деген сөз яғни оны ә, бақытты болуға себеп болатын факторлар қоршап жүр деген сөз сондықтан меніңше ә, актерлардың ортасында өте бақытты отбасы иелері бар өте бақытты актерлар бар актер армандайтын рөлдерді сомдап жүрген өте бақытты актерлар бар ыыы ә, замандастарынан бұрын атаққа да даңққа да ең бастысы елдің көрерменнің ықыласына бөленіп жүргенді жақсы бөлені жүрген yeah. yeah. жаңа бақыт деп қалдық қой негізі түйін сұраққа келгенбіз десе де сіздердің қойылымдарыңызда бұл спектакльде асылхандар бастайды бақыт деген не өзі деп бақыт туралы жаңа өзіңізде, де назынхиеттен бастап солардың цитаталарын келтіріп отырмыз асхат маемиров үшін не бақыт деген <laughs> бақыт деген ыыы ә, меніңше сол ыыы өзіңнің замандастарыңмен отбасыңмен өзіңнің шәкірттеріңмен мен, мен, өзің мен, мен өзіме жеке бір жасау бір ә, толқында болу ыыы ә, бір ауамен демалу бірге шай ішу бірге ыыы ә, бір ә, тың дүниелерді жасау білмеймін енді дәл қазір жас есейгелі бақыт деген анау мынау деп бұрын санайтын сияқты едік жиырма отызға келген кезде қазір кішкене мынау жасымызда басқаша кетіп бара жатыр осы бір ұғымға басқаша қарайтындай болып бара жатырмыз бірақ мен өзімді отбасымда бақытты әкемін бақытты жармын тіпті бақытты атамын бақытты ұстазбын деп есептеймін ә, меніңше ішінде осындай бір бақыттың гармониясы қонақтаған адам ол айналасына міндетті түрде шуақ шашады маған ә, мен өзімді сөйтіп бір миссиямды сөйтіп есептеймін әрбір адамның жүрегіне шуақ төксем әрбір адам әрбір жас бұлақ өнерге келген солардың жүрегіне от жақсам мен бақыттымын деп да есептеймін деп сондықтан бұл нәрселер менде бар менің ешқандай өмірге бір қыжылым қоғамға қыжылым болмаса бір жеке тұлғаларға ешқашан қыжылым болмаған және қыжыл болатындай мүмкіндік те бермеймін себебі көбіне көп осы мына қыжылы таусылмайтын адамдар болады ғой қыжылы таусылмайды бір өкпесі бітпейді бұл адамдар меніңше өте бір қоғамға қорқынышты адамдар сияқты айналасына замандастарына себебі ә, одан бір жасампаз энергия ала алмайсың ал менің ойым ә, жасампаз энергия сыйлау жасампаз идеялармен өмір сүру өз ортамда түйін ә, түйіннен бұрын айтайыншы осы жазға таяу ма бұйырса сіздердің театрларыңыз туралы бір шығарылым түсіру ойымызда бар. Ә, кездескенде де ақылдаса жатамыз кухнясын көрейікші деген дүние ғой Түйін былай біздің дәстүрлі сұрақ бүгінгі күннің батыры кім немістің атақты театр теоретигі бар ол реформатор екінші дүниежүзілік соғыс кезінде ә, сол германия билігімен келісе алмай ә, ол норвегияға қоныс аударуға тура келді оған бертольд брехт мен бертольд брехтың ә, тұрған үйінде де болдым қарапайым ғана өмір сүрген бертоль брехтың музейінде де болдым орталығында да болдым ол асқан ашқан берлинер ансамбль деген атақты берлиндегі театрда да болдым Біремес, бір емес бірнеше қайтара болдым сол бертол брехтың сөзі бар несчастна та страна которая нуждается в героях бұл ыы ә, қалай деп айтсақ болады қаһармандарға батырларға ынтық болып жатқан елдің бір ішкі комплексі бар сияқты батыр қаһарман ол әрбір ортада болу керек таңертең үйімен қоштасып таңғы сағат сегізде өрт сөндіруге кетіп бара жатқан адам ол да батыр болу керек таңертең операциясын жасауға бара жатқан жас хирург жігіт ол да батыр адамның өмірін сақтап қалады автобус жүгірзіп келе жатқан жүргізуші жүргі жігіт ол да батыр өзінің ортасында себебі ол да елге қызмет істеп жүр hmm. сондықтан ұлтқа руханиятқа өлшеусіз қызмет ететін адамдар бұлар батырлар қаһармандар меніңше hmm. ал енді мынау атың шықпаса жер өте деп оңды солды елді жамандап мемлекетті жамандап жүретін бір псевдо оппозиционер адамдар мен үшін ешқандай да батыр емес сондықтан мен бертлот брехтың ұстанымын ұстаным батырлық әрбір қазақ қоғамындағы адамдардың азаматтардың тіпті өскелең ұрпақтың ішінде болу керек ол батырлық деген не ол білім алуға деген батылдық ол өзінің ортадан орнын табуға деген батылдық ол өзінің ойын айтуға деген батылдық ол ұл ұлтқа қызмет етуге деген батырлық осындай бір қасиеттер болса мен ойлаймын біздің тек қана жеке адамдар емес ұлт батыр халыққа айналады жеңімпаз халыққа айналады жасампаз ұлт айналады сондықтан осындай бір дүниелер мені көп ойландырады көп толғандырады шүкір батырларымыз бар батырларымыз аман жүрсін ел қорғап жүрген батырлар бар әрбір салада батырлар бар ғой ыы ә, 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 батырсыз тұлғасыз ел бірақ біздің қоғамда сонау біздер енді кеңестік кезеңде білім алдық қой мен орта мектепті кеңес одағы кезеңінде бітірдім ол кезеңнің жақсы жақтары болды көлеңкелі тұстары болды нравственный ориентир дейтін бір ұғым болатын тұлға болатын ол кезде мұғалім тұлға болатын дәрігер тұлға болатын ауылдағы тіпті қой бағып жүрген шопан да тұлға болатын соған еліктеуге тырысатын солардың жанкешті жұмысына далада егін егіп жүрген қой бағып жүрген күннің дауылы жаңбыры аязы боранның ортасында жүрген ұстазға неететін сондықтан бізде осы бір қазір тұлғаны сыйлау тұлғаны құрметтеу тұлғаны бағалау секілді ұғымдар бір өзгеріп жатыр жақсы жағынан өзгерсе болар еді жаман жағынан өзгеріп жатыр меніңше біздің қазақ қоғамына да нравственный ориентир болатындай тұлғалар керек асқар жұмаділдаев болсын ә, тоқтар әубәкіров болад ма ә, әкім тарази жазушы біздің ортамызда жүр күні кеше өмірден ыыы әбжәміл өтіп кетті дулат исабеков иә осы асанәлі әшімов болсын төрегелді шарманов болсын бибігүл төлегенова болсын осындай бір тұлғалар және олар міндетті түрде мына орта буыннан өсіп шығу керек жас буыннан өсіп шығу керек мына димаштың өзі мен үшін қазақстан мемлекеті қандай деген кезде соны насихаттап дәріптейтіндей әсіресе өзіңіздің өзің ұрпаққа жетістікке жетудің табысқа жетудің армандар мен мақсаттарын орындау жолында тынымсыз еңбек етудің жарқын үлгісі деп мен димаш құдайбергенді айтар едім және оны үлгі етіп көрсету керек мен білмеймін қытай мектептерінің орта білім бағдарламасына димаш кірген себебі ол ә, жасап жүрген дүние ол кәдімгі үлгі сондықтан бізде де меніңше Ә, димашты оқыту керек үйрету керек димаш туралы ертегі шығу керек кинофильм шығу керек димаш туралы мультфильм шығу керек себебі адам бәрібір өзіне нравственный ориентир іздейді тұлға іздейді бір тірек іздейді соған ұқсасам екен сондай болсам екен деп содан кейін болғаннан кейін ол өзінің соқпағын табады өзінің бір қолтаңбасын іздейді сондықтан міндетті түрде меніңше керек себебі біздің қазіргі жаңа қазақстанның бір жиынтық образы меніңше димаш болып елестейді димашты біз көбірек дәріптеуіміз керек көбірек насихаттауымыз керек көбірек айтуымыз керек жақсы уақыт тауып келгеніңізге рахмет айтамын ел аман болсын шалқар шабыт тілейміз шығармашылықтарыңызға театрларыңыз өркендей берсін өсе берсін қазақтың ғана емес әлемнің театр тарихында алтын әріппен жазылатындай ұжымға айналсын дейміз тағы айтамыз құрметті көрермен ардақты қайта жүздескенше аман сау